Бұл ел арнаның жаңа қадамы. Сіздермен бірге Жансерік Берікқазұлы. Чемпион жаттығу залдарында пайда болмайды. Адамның ішіндегі құлшыныс, арман мен мақсат чемпионды тудырады, дейді былғары қолғап шебері Мұхаммед Әли. Арманы орындалған адам ол чемпион. Себебі әр адамның қиялы мен қалауынан туған шыңға шығу, оны бағындыру бұл жеңіс. Дегенмен бүгінде жеңіске ұмтылатын адамдар азайды. Армандай білетін бала, арманды ұмытқан ересектер көбейді. Неге? Сіз армандарға сенесіз бе? Бүгін біздің талқылаудағы тақырып дәл осы. Сауалға жауап берем деп келген студия қонақтарымен танысып өтейін. Қош келдіңіздер. Сіздерге қошемет болсын. Бүгін бізде қонақта белгілі тележүргізуші актриса Нұрбегүл Сағындық қызы. Қош келдіңіз. Рахмет. Психолог Әсел Сәрсен қызы бізбен бірге. Нейрографист Құралай Бақытбек қызы. Қош келдіңіз. Әнші, тележүргізуші Әсем Омарова. Педагог Индира Мейірғали қызы. Және шоумен асаба арманға өте қатты сенетін азамат Жансұлтан Сәбет. Және бүгін бізде ерекше қонақтар, кішкентай ғана бүлдіршіндеріміз келіп отыр. Бүлдіршіндермен қоса әлбетте ата-аналар деп айтпайын, аналары келіп отыр. Бүгін бізбен бірге Балнұр Қожа келді, және кішкентай ғана қызы Ақжарқын Әли қызы. Құрметтеріңіз аямаңыздар. Және бүгін бізбен бірге Әлия Нүсіпова ұлы Мұстафа Нұрланұлы. Осындай қымбатты телекөрмен, бүгін бізде ерекше қонақтарымыз бар. Өйткені бүгін ерекше тақырып бұл арман. Маған арман деп кезінде Бейбіт Қорғанның әні бар еді. Арман деген не жалпы? Содан бастайықшы, ортақ сауал болсын. Арман. Қалай түсіну керек біз арман деген сөзді? Психологтың сұраймыз ба бірінші кезекте? Арман. Арман. Не арман? Арман деген бір қиял шығар. Қиял ма? Қалай қарасақ, қай түпкіден қарасақ. Арман біреулер оны қиял қылып, үлкен қылып көретті, жетем бе, жетпейін бе деген оймен жүреді. Мақсат деген ол арманның бөлшектері, ақырындап мақсаттарымызды орындап арманымызға да жетеміз. Бірақ егер арманымызды үлкей ғып көрсек, жетем ба деген бір оймен жүрсек, онда білмейм енді арман деген. Арманға деген жай қарау керек. Менің армандарым тез оңай орындалады деген. Арман деген бір миф сияқты менің ойымша. Олай ма? Солай ма? Миф дейсі ба? Бір қиялға жайып. Арманды, біз армандамасақ, бұл әлем басқаша болатын секілді ғой, Жансерік мырза. Біз осылай кезінде де Астана қаласы соған деген арман болды ғой. Жастардың қаласы, арман қуып, жаңағыдай Алматыға барған кезіміз болды, иә. Арман қуып, Астанаға әкеп жатыр қазіргі жастар. Білмеймін, бала кезімізде өзім марқұм әжем үнем айтып отыратын, Нұрбегүл, сен армандауға қорықпа. Үнемі арманда, Алладан сұра. Міндетті түрде орындалады деп айтатын. Сол қазір қарап тұрсам, егер мен армандамасам, бала кезімде тележүргізуші боламын, театр актрисасы боламын, телевизияда сөз сөйлеп тұрамын. Анандай, аспаймыз, саспаймыз, жаман жолды баспаймыз, Алматыдан келген концертімізді бастаймыз деп, бала кезімізде 5-6 жасымда сол сөзі жаңаға алдарыңызда дана нұр жігіт, қымбат тұршан деп жаңағыдай сөз сөйлеп тұратымыз айнаның алдында. Ол бір қиял деп айтасыз ба? Ол бала, Нұрбегүлдің бала арманы қазіргі таңда Аллаға шүкір бір шынайы өмірге айналды. Сол кезде мен армандамасам, егер менің әжем, басқа адамдар қой армандама, болмайды деп арманыма балта шапса. Бәлкім қазір бұл жерде отырмас бедіңіз, бәлкім Астанада жүрмес бедіңіз. Мүмкін. Сондықтан мен кейде тіпті арманым жоқ, мен әсен армандасам болады дейтін адамдарды көрген кезде керісінше таңғалам. Қалай адам? Анау абай танушы Мекемтас Мырзахметов ағамыз бір кезде осы қателеспесем, осы бір 80-нен асқан шамасында ау дейм, екеміз ол кісіден сұхбат алып отырған кезде, аға енді сіз өмірдің, Аллаға шүкір, біразын көрдіңіз, біраз өмір сүрдіңіз, сізде арман жоқ шығар десем, қолын ұмау, қанша жасқа келсемде
адамда арман таусылған ба деп айтқаны бар да. Сол кезде осы мені өмірге жетелейтін, әрі қарай мені құлшындыратын осы менің армандарым деп айтқан болатын да. Сондықтан мен ойлайым, армансыз адам болмау керек секілді, керісінше. Жақсы, Индира, не айтқыңыз келді? Арман дегеніміз ол өмірге деген құштарлық, өмірге деген мотивация, өмірге деген жігер, өмірге деген күш алып келеді адам баласына ше. Біз арманымыз арқылы еңбекқор болуымыз мүмкін. Біз арманымыз арқылы жігерленуіміз мүмкін. Біз арманымыз арқылы үлкен мақсаттарға жетеміз да. Арманды қоямыз, ол арманға жету үшін біз алдымызға мақсат қоямыз. Сол мақсат жолында біз еңбек етеміз. Дұрыс па? Дұрыс шығар енді. Дұрыс па деп менен сұрағандай? Жаңа кісі айтып жатыр ғой, арман қиял деп. Арманы мен қиял негіз менің ойымша екеуі екі бөлек дүние. Өйткені қиял дегеннің орысшасы фантазия ғой. Адамның фантазиясы шексіз. Ол неше түрлі аспаннан ұшып кетеді, сыпыртқыға мініп алып шығады, таласқа мініп алып шығады мысалы да. Неше түрлі бұлтқа мініп кетеді, болмаса жердің астын қазып жібереді деген сияқты. Ал арман мен қиялдың екеуінің орны бір бөлек. Өйткені адам миы жететін нәрсені армандай алады. Ал қиял деген қиял адамның шексіз. Неше түрлі нәрсені қиялдай білу. Оны енді арман емес, мақсат дей салсақ шығады. Yeah. Мүмкін олай да айтуға болады. Қиялда шектеу жоқ. Өйткені мен айтамын да, армандауға болады. Армандау платный емес қой, тегін ғой, былай қарасаңыздар. Армандай беріңіздер. Ол армандар бір күні болмаса, бір күні адамның несінде орындалады. Мысалы мен жаңа осы бағдарламаға келе жатқанның өзінде болмайтын бір нәрсені қиялдап келе жатырмын. Алдында светофорда бір машинаның артына кіріп кеттім. Сондықтан да, иә, адамның қиялы деген қатты ойланып кетсең, қиялға кіріп кетесің, фантазияға. Басқа әлемге кетіп. Иә, басқа әлемге кетіп қаласың, сондықтан көп қиялдауға болмайды. Байқамай қалдым. Алдында байқамай басқа бір машинаның артына кіріп кеттім. Сондықтан да көп қиялдауға болмайды, бірақ армандауға болады деп ойлаймын. Жақсы, сіздің де пікіріңізді қабылдадық. Армандау керек, бірақ арман жолында қызмет ету керек, және де еңбек ету керек та. Сонда ғана нәтиже көресің, сонда ғана әрекетке жетесің. Әлбетте, Әсем, сіздің пікіріңіз қалай? Сонда ғана нәтиже болады. Арман және қиял деп отыр, бірақ меніңше арманды орындауға тырысу керек. Арманды мақсатқа айналдыру керек, әрекет ету керек. Жақсы. Құралай, сен не айтасыз? Армандау керек, сурет салу керек. Армандау керек, сурет салу керек. Әрине, сурет. Сурет салмай армандауға болмай ма? Болады. Бірақ бүкіл арман суреттен басталған, жазудан басталған. Жақсы, біз ораламыз, біз айтамыз, бұл тақырып жөнінде кеңінен айтамыз. Енді мен қазір сұрағым келіп отқан дүние бала арманы. Бала күнімізде бәріміз армандадық қой, неше түрлі дүниені армандадық. Чемпион болуды, батыр болуды. Бұл демек арман деген дүние бала күнімен байланысты емес пе? Міндетті түрде бала күнімен байланысты. Кейбір психологтар айтады да, арман деген тек қана балалар ғана армандайды, үлкен кісілер армандамайды, олар мақсат қояды. Жансерік деген психолог та қазір солай ойлап тұр. Солай ойлап тұр ма? Иә. Ал мысалы мен әлі күнге дейін мықты тележүргізуші әлемде Опра Уинфримен кездескім келеді. Ол енді мақсат қой, бірақ ол бұйырса орындала ма орындалмай ма белгісіз әрине, бірақ мен ол кісімен жүз бетпе бет жүздескім келеді, кездескім келеді. Тіпті ағылшын тілін жақсы дамытып ол кісімен кейбір сөйлескім келеді. Сұхбат бәлкім е? Білмеймін, бір сұхбат мүмкін емес шығар, бірақ та бір сөйлескім келеді, тілдескім келеді. Сондықтан және сондай-сондай дүниелер бар. Ал енді кейбіреулер айтады, енді ол мақсат қой дейді да. Нұрбегүл, армандау бағана жәкең айтты ғой, бұл тегін деді ғой. Иә. Ой, жай ғана сөйлесеміз, сұхбаттасамыз, шай ішем, бірге қонамыз, екеуміз құрбы боламыз деп армандасаңызшы. Шектеу жоқ қой арманда. Білесіз ба, адам өскен сайын біздің жаңағы адамдар өмірімізде неше түрлі шектеулерді айтып, керісінше сенде қорқыныш пайда болады да, содан кейін өзіңді шектеп тастайды екенсің. Дұрыс айтасыз, мүмкін балаларда шектеу жоқ шығар деп ойлаймын. Қазіргі балалар не армандайды? Жоқ, жалпы өмірде шектеу жоқ қой, сол сияқты арманға да шектеу қоюдың керек жоқ сияқты. Қазіргі балалар әр қайсысының ойы... Енді сіз педагог ретінде айтыңызшы, балалармен жұмыс істейсіз ғой. Иә, әрине. Балалар нені армандайды қазіргі уақытта? Қазіргі таңда мектеп жоқ, қателесесіз, ондай балалар да бар, оны жасырып қала алмаймыз. Бірақ үлкен армандары бар, сол арманы арқылы мақсат етіп, еңбек етіп, мысалы неше түрлі қосымшаларға барып, менің бір оқушым бар, Азамат деген, ол футболист болғысы келеді. Айтады, мен Мессиді қолдаймын, әрқашанда Мессиді қолдаймын. Біреу маған Месси туралы бірдеңе айтса, негатив айтатын болса, сразу түрі өзгеріп,
жынданып, тіпті ұруға дайын тұрады. Тіпті ұруға дайын тұрады. Ал оның қазір арманы, е, дұрыс, ол арманы. Бірақ ол, мен айтам, арман жолында не істеп жатсын сен арман жолында десем, ол еңбек етіп жатыр, әрине, қосымшаларға, түрлі-түрлі қосымшаларға барады. Осында Астана қаласындағы футбол үйірмесінде бір жерде өзінің жаттықтырушысы бар, ата-анасы бұрыннан қолға алып келе жатқан. Қателеспесем, екінші сыныптан бері. Сосын оның іс-әрекетінен, қимылынан футболға деген құлшынысты, футболға деген шабытты, мотивацияны көруге болады да, ол арманын орындауға дайын тұрған бала да. Ал кейбір балалар бар, негізі кейбір балалар арман және мақсатты және де дұға және тілекті шатастырып алуы мүмкін. Сондай балалар бар екен. Соны кейбір ата-аналар балаға түсіндіру керек сияқты. Арман деген осылай, дұға тілек деген осылай деп, мысалы, Алла Тағаладан сұраймыз біз дұға тілек тұрау үшін. Ал негізі, мысалы, арман жолында, мысалы, бір кейбіреулер жәннатқа жету үшін, мысалы, намаз оқиды, тілін көркем сөйлейді, мысалы, жәннатқа жету үшін барын салады, е? Сонда мақсатына ол арманына жету үшін мақсат етіп жатыр. Арман деген солай сияқты, мақсат ету керек бәрі-бәрі арман. Жақсы, жақсы. Мен жаңа кісі айтып жатыр ғой, армандауды сурет алқыра салу керек деп жатыр ғой. Мен өз басым сондай нәрсеге сенбейді екем. Мысалы, мен универ оқыған кезде біздің общагада тұрған кезде бір досымыз болды, бір қызға әңгіме айтайын. Ол досымыз енді мына Шабыт өнер академиясының общагасы. Біз жатақханада төрт бала тұрамыз. Арамызда біз бір ерекше бала болды өзі. Атын да айтайын, Нұрғазы деген жігіт. Нұрғазы. Нұрғазы көріп отырсаң, Нұрғазыға сәлем жолдаймыз. Аха, қазір Францияда жүр. Нұрғазы деген жігіт бізде Францияда жүрсе арманы орындалды менің ойымша. Жоқ, не болып жүрген? Жақсы. Ол жаңағы өзінің жататын төсегінің үстіне машинаның, жаңағы үйдің, актердің, бірдеңенің суреттерін іліп қоятын. А ол бізге жаңағы үшеуімізге күлкілі болатын. Келеміз, үй ол қарап бүйтіп жатады да анағанша. Сосын бізге күлкілі. Сосын жаңағы айтады ғой біреулер, армандар картасын жазып жатырмын. Болмаса бірдеңе сызып жатырмын, бүйтіп жатырмын. Менің ойымша бұл нәрсе бір серік қосу сияқты, бір нәрсеге сыйыну болып кететін сияқты. Мен бір қызық айтайыншы. Айтыңыз, әлбетте. Менде енді әншілік қабілетім бар. Кішкентай титтей кезімде ата-анам сол қабілетімді байқап, вокалға берген болады. Әнші балапаннан бастадық, жаңағы барлығын жеңіп. Сосын менде бір арманым болды. Сол кезде 2009 жылы, 2000 жылдары ең биік конкурс әншілер арасында жас қанат болатын сол кезде. Сосын мен соны мақсат қойып, армандаған соншалық, білесіз, бір жерден көрдім, оны жазу керек деп. Сосын мен үлкен А4-ге мен жас қанат байқауының бас жүлдегерім деп жазып қойдым. Сосын заявка төсегімнің бас жағына іліп қойдым. Сосын заявка бердім. Төсек деген күнде оянғанда ананы көрем. Асим Умар жас қанаттың бас жүлдегері депші. Күнде соны көрем. Сосын заявка бердім, өттім, ән жаздырдым. Міне қызық, мен сол жас қанаттың бас жүлдесін ұтып алдым. Әрекет еттім, дайындалдым, ән жаздым. Міне мақсат арманның орындалғаны. Ана көз алдыңда тұрған сайын сен оны ойлай бересің, соған қадам баса бересің. Күнде таңертең оянам, ананы көремін. Ол деген мынандай ғой, мотивациялық құрал ғой. Ол деген суретті жабыстырып қойып, құр армандап отырғаннан ештеңе шықпайды. Бірінші билеген би байлысыңыз, сүйікті тағамыңыз деген сияқты отыратынбыз. Сол кезде бір төрт оқимыз, бес оқимыз, алты оқимыз жазу білетін кезде, сол кезде мен үнемі айтып жазатын. Мен Алматыда оқимын, мен театральный институт, мен ол кезде Жүргенов Қазақ ұлттық өнер академиясының бар екенін білмеймін. Білмейсіз, бірақ бала күнгі арман. Өйткені ауылда тұрам. Мен білмеймін, үйдегілер оны ешқашан да айтпаған, қызым Жүргенов деген академия бар деп айтпаған. Тек Алматыда бар білгенім, Алматыда тұрам, Алматыда грантқа оқуға, грант деген сөзді, бесплатный дегенді жаттап алғам ғой, тегін оқуға түстім, Алматы театральный институтта оқимын, және мен телевидениеде, және мен атам айтатын біздің үйде қақпа болмайтын. Көк қақпа дегенде білесіздер ма жаңағыдай? Сіздерде қалай дейсіздер, дарбаза дейсіздер ма? Көк қақпа, үйімізде қақпа болмайтын, сол кезде атам айтатын. Ата, өтініш, пожалуйста, бізге қақпа салып беріңізші. Ертең үлкен тележүргізуші болған кезде мен соны телевизордан айтып отырам деп. Ол кезде кім маған аузыма салды? Бала кезімде сол суреттерді жабыстыратын өзімнің бетіммен телевизорды былайына қойып қоямын да, жаңағыдай суреттерді жабыстырамын да, жаңағыдай күнде құдайдан сұрап жатамын. Нұрбегүл, сол бар ма, сол кездерді, суретті сақталды ма? Ол суреттерім сақталмаған шығар, өйткені 17 жасымда мен ауылдан кеттім.
Енді 20 жыл болады ол мектеп бітіргенізге. Сондықтан, білмеймін, бұйыртса келесі жыл 20 жыл болады. Ал басқа суреттер бар, балам еркін армандай алады. Өткені... Ойлау, ойлау жүйесі, жалпы қиялы дамиды ғой баланың. Кезінде маған шектеу қоймаған. Аха. Әсел, психолог ретінде айтыңызшы, балаға армандау керек пе? Жалпы қалай үйретеміз балаға армандауды? Оның пайдасы бар ма? Әрине. Біз бәріміз енді өсіп кеткен баламыз ғой. Қазір сіз айтып жатырсыз, бүкіл кішкентай кезіңіздегі армандарыңыз орындалып жатыр. Сонда сіз кішкентай болғанда армандаған армандарыңыз. Шынымен балаларға армандау керек, армандар көп болу керек. Өзімде үш баланың анасымын, олардың қалай армандағандарын, оларды шектеу қоймай, тыңдай білу. Ата-ананың ең басты мақсаты баланы ашып, оны тыңдай біліп, оның бір керек нәрселерін, мақсаттарын ақырын-ақырын орындай берсек, әлде оған қоса сенің армандарың жеңіл орындалады, сенің айтқаның бәрі тез болады дегендей, әрине әрекетке де үйрету керек. Міндетті түрде әрекет, еңбек етіп, соған жетсе әрине. Пайдасы бар ғой балаға армандаудың, иә? Пайдасы бар. Шектеу қоймау керек. Шексіз, әрине. Шектеу қоймау керек балаға. Бетінен қақпау керек. Бетінен қақпай, кәдімгідей. Шын, енді біздің армандарымыз орындалды ғой. Олардың да армандары орындалады. Біздің кезімізде деп әңгіме айтып кеткен ба? Бала кезімізде жаңағыдай. Қой, нені айтып отырсың? Деп кейбір аталарымыз, апаларымыз өткен өздері сенбейтін еді ғой, өткен олар соғыстың. Енді қараңыздар, сол суретте бала армандайды. Бала армандайды. Қазір иә. Бала армандағаннан кейін біз оның арманын естиміз. Ата-ана ретінде. Осы ретте бір сауал туындайды. Ол енді ол арманын өзі орындай алмайды ғой. Әрине. Осы ретте ата-ана көмектесу керек пе? Міндетті түрде. Арман орындалу үшін. Арман орындау үшін ата-ана көмектесу керек. Оны жетектеп сол қазір үйірмелерге апару керек. Ақырында бақырында бала деген бәрін көру керек. Мен мынау ұнайма маған. Мен ұнайма. Сезім ретінде, өзінің эмоция ретінде қалай оны шығару керек. Өйткені біз ойымша Әсел ханым барлық арманын орындап тастасақ, балада бір мотивация болмай қалатын сияқты. Керісінше ол арман ұлғая бермей ма? Барлық армандар сол жасқа орай емес. Қазір менің 13 жастағы балам мен киноға түскім келеді дейді. Менің ата-ана ретінде мен оған киностудиясын таптым, барып сөйлестім. Кастингке апардым. Менің жұмысым кастингке апару. Әрі қарай қолыңнан келсе, әрі қарай өзің істе. Кастингтен жақсылап өтті, енді келесі аптада киносъемкалар басталады, өзі мәз. Бола ма актер, болмай ма, бірақ тырысып көрді, көрді. Кім біледі ертең менің анам мені апарды, мен осындай актер болдым деп мәз болып жүрсе. Иә, өте орынды нәрсе. Мен осы ретте сізге жеке тоқталғым келіп отыр. Сіздің екі үлкен ұлыңыз бен қызыңыз, енді кішісі әлі кіші ғой, ол енді ғана қатарға қосылып отыр. Онда, иә, ортаншы ұлым бай жігіт, ол 8-де. Үлкендеріңіз әлеуметтік желі өте белсенді. Олар енді ойлау қабілеттері жылдам дамып жатыр, өйткені кез келген дүниені қол жеткізіп жатыр, жарнамаға да түсіп жатыр. Қазір TikTok-та өте белсенді кәдімгі канал жүргізеді, өздерінің жеке парақшасы бар. Жақсы. Қаншалықты? Мен бар ғой, осы жерде рұқсат етсеңіздер, соны тарихтан кішкене тартқым келіп отыр. Енді бала тәрбиесіне ақырындап келіп жатырмыз ғой. Білесіздер ме, қазақ кезінде жалпы отқа, шоққа энергия көп мән берген, иә? Ұл болсаң шоқ бол, шоқ болмасаң жоқ бол деген, иә? Сосын аналар оты бар баланы дүниеге әкелгісі келген армандаған. Көзінде оты бар, иә, жалындаған, елім деген, жерім деген балаларды туу, дүниеге әкелу деп армандаған. Дана Абай атамыз да айтқан, ішінде оты бар адамды қар да сөндіре алмас деген бір сөзі бар. Иә, осы орайда мен де солай армандадым. Кішкентай ұлым дүниеге келерде, екі қабат болып жүреміз, осы кезде балам, сен өскенде патриот болсаң, иә, әкең сияқты ақыным боласың, от болып жанып тұрсаң, елім деген, жерім деген бір сондай патриот ұл болсаң деп. Тәубе, Алла Тағала маған сондай ұлды берді. Білесіздер ме, неге патриот? Мен мысалы орысша оқыдым, мектепті, университет барлығын, иә. Сол кезде сына деп айтып қаламын ғой, анашым, 5-те ма, 4-те ма, сен неге мен сына деп айтасың? Ұлым десеңізші деп, намыстанатын, орысша сөйлемеңіз маған депші. Сосын 5 жасында отырар дастанын жаттап алдық. Өзінен өзі YouTube-тан қарап отырып, әріп білмейді, сөз не оқи алмайды. Сол таңғалдық, ол ген, иә, мен армандаған ұлым ақын болады деген ұлымшы, әкесінің гені анаған беріліп тұр ғой сонда. Тәубе, қазір ол, иә, айтады, анашым, қазіргі шаққа оралайық енді, иә, мен ақын болғым келеді дейді да, журналист болғым, танымал болғым келеді сіздер сияқты дейді. Мысалы қызым, және мен де журналист, әкесі де журналист, бізге қарап ол да үлгі алады. Қазір Балапан арнасында тікелей эфирде бағдарлама жүргізеді. Ұлым ақын болғысы келеді. Мысалы екінші класс оқыса да кішігірім өлеңдер жаттатқызады ғой, ана өлеңнің бар ғой, ұйқасы дұрыс емес деп отырады ғой. Әңгімеге тұздық болсын, иә, экранға назар салайық, қазір сіздің әңгімеңізге тұздық болсын, көрейік.
Сәлем, достар! Балапан арнасының тікелей эфирінде кім тапқыр ойыны? Бағдарлама жүргізушісі мен Жанкерім Абсалбек. Ендеше не тұрыс, бастайық. Алдымен ойын шартын түсіндіріп өтейін. Біз бүгін тікелей эфирде асық деген асық иіріп ойнап жатырмыз. Барлығыңа сәттілік тілеймін. Сендер хабарласқанша әдеттегідей қызықты деректерге кезек берейін. Жанкерім, сіздің үйіңіздің сұлуы. Енді осы жерде заңды сауал туындайды. Сіз бала күні тележүргізуші болуды армандадыңыз. Әрине. Өзіңіздің арманыңыз автоматты түрде балаға сіңіріп тастаған жоқсыз ба? Жоқ, бұл Жанкерімнің арманы ма? Жанкерімнің арманы, білесіз бе, жаңа айтып отыр психолог маманда, иә, ата-ана кішкентай кезінен баланың жаңағы қабілетін аша білу керек деп. Ол 4-5 жасында сотқын алып, сәлем достар, сіздермен бірге мен Жанкерім деп жаңа блогерлік өзінің нелерін, қабілеттерін сол жерде көре бастадық та. Мысалы, поездбен кетіп, біз бүгін поездамыз, мен сіздерге қазір купенің ішін көрсетейін, мына жерде мынандай бар екен, соны көрдік те. Анау кәдімгі блогер сияқты сөйлеп жатыр балашы. Инвестицияны қайталайды ғой бала. Иә, сол қайталайды да. Иә, сосын ақырындап біз кастингтерге апара бастадық оны Балапан арнасы. Сөздің шыны бірақ өткен жоқ. Сосын әкесі айтты, мен бұны басқаша жасаймыз деді. TikTok ол кезде енді ашылып жатты. Енді пайда болып жатты. Сендерге профессионалды команда жасақтаймын деді. Мобилограф, сценарист, кәдімгідей түсіресіңдер шоуың деді TikTok. Содан басталған әңгіме ғой бұл. Қазір 200 мыңға жуық оқырмандарымыз бар. Ең үлкен қаралым 15 миллион қаралым. Әр-әр видеодан бар. И сол жерден, міне қызық, TikTok-тан көріп Жанкерімді Балапан арнасына өздері шақырмай ма? Өздері шақырды. Қараңыздаршы. Келсінші Жанкерімді. Ата-ананың үлесі ғой бұл жерде. Әкенің бағана команданы жинай білуі. Иә. Балаға дұрыс мотивация білуі. Тәуба, иә. Бағыт-бағдар бере білуі. Бердік. И қазір Балапан арнасын жүргіземіз. Бәрекелді, қошемет дейік. Осының бәрін түбін алсақ, ол барлығы сенім ғой. Иә. Мен өз балама сенемін. Неге? Өйткені мен өзіме сенімдімін. Өзіне сенімді ата-ана, баласына да сенімді. Егер көптеген енді балалар қазір кастингке бармайтын, армандары жоқ балалар, неге? Өйткені қолыңнан түк келмейді, сен бірдеңке алсаң сынырасында қоясың. Қойшы, аузыңды жапшы, жыламашы. Жұрттың қызын қарашы. Жұрттың көршін баласын қарашы деген сөздермен барлығы көп бала сөйтіп өсіп жатыр ғой. Бала, өз балаңызға сенсеңіз, міндетті түрде. Қазіргі ата-аналар олай айтпайтын сияқты. Осы ретте, былай істейікші, сіздерде ата-аналар ғой енді. Біздің студиямызда ата-аналар отыр. Қазір мен сөз кезегін Әлияға бергім келіп отыр. Микрофонды ұсынайық Әлияға. Әлия Нүсіпова, қош келдіңіз. Қалайсыз, көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, жақсы. Бізге осы бағдарламаға қатысу үшін Павлодардан келіп отырсыздар, иә? Иә, Павлодардан келдім. Міне, қошеметтеп қойсақ болатын шығар. Қанша ұл, қанша қыз бар үйде? Үш балам бар, екі қызым и ортаншы ұлым. Аха, үлкені қыз, ортаншысы Мұстафа, кішісі тағы қыз. Үш жастағы қызым бар, иә, София деген. Балалар армандай ма үйде? Негізі армандайды. Мысалы, мен үш жастағы қызым, ол пока енді гимнастика береміз деп жүрміз, уже үйде ютубтан көріп шпагат бәрін өзі үйреніп алды. Өзі үйреніп алды. Үш жаста уже отырады, неше түрлі трюктар көрсетеді. Біз жазға қарай кішкене берем деген уақыт босағанда, ол уже ютубтан өзі үйреніп алды. Мен балерина боламын, гимнастка боламын деп жүр. Жүзде істесең де, істе, бірақ сенде шығады. Мүмкін емес деген нәрсе болмайды. Мысалы, армандау білу керек, и ешқандай нәрсеге шектеу қоймау керек. Мысалы, кейбір миллионер адамдар бар ғой, олар қаншама қиындықтан өткен, қаншама жоқ-жоқ деп жабық есіктерден кіре алмаған, бірақ соңында армандарына жеткен. Сол мен балаларға постоянно айтам. Бір нәрсе шықпаса, 5 рет істе, 100 рет істе, 1000 рет істе, қайталап көр. Бір рет істе, иә. Бір рет істедің, шықпай қалды ма, все, не, бас тартпа. Әлия, сіздер ата-ана ретінде бала арманның орындалуына қаншалықты себепкер болып жатырсыздар? Біз енді өзім жағысындан үйірмелерге береміз. Мысалы, қызым волейболға барды. Өздеріңіз жазылған ба, жоқ, олар жазылған ба, олар қалайтын? Жоқ, мен өзім жазам балаларды, бірақ бір ай барсын, ұнамады ма, алып кетем. Басқа жерге берем. Бір ай барды, ұнамады, сол жан, мен бір жерге барасын, все, до конца барасын деп айтпайым. Өз бағытын тапсын, өзіне, өз жағынан дамыз. Мысалы, Мұстафа бізде бокс пен күреске барып жүр. Алдында футболға бардым, барды, барғысы келмей қалды да. Ұнамады. Бокс жағынан енді жақсы бармайым деп айтпайды, барып жүр. Бүгін бізде эксклюзив. Өйткені бұл жағдай, бұл бір тарих деп айтсақ болатын шығар. Бұл ерекше. Біз алдымен естіген кезде таң қалдық. Қазір сіздер де көрермендер де таң қалады деп 100% мен сеніммен айтыламын. Алдымен экранға назар салып, бейне көрінісі тамашалайық.
7 жасар павлодарлық оқушы жоғалып кетті. Наурыздың 6-сы сағат 13:00-дер шамасында мектептен шыққаннан үйге оралмаған. Бұл әлеуметтік желідегі әр түрлі парақшаларға берілген ақпарат. Баланы жақындарынан өзге волонтерлар да жан-жақты іздеген. Құдай бұйырып, бала мен ана көп ұзамай аман есен қауышты. 7 жасар Мұстафа Нұрланұлы жергілікті аэропорттан табылды. Ұшқыш болуды армандайтын бала сабақтан шыға сала әуежайға бет алған. Мақсат – ұшақты көру, оған отыру. Мұны естіп білген отандық әуе компаниялардың бірі балаға тегін авиабилет сыйға тартқан. Осылайша Мұстафа Павлодар Алматы бағытында ұшақпен саяхаттап келген. Кішкентай жолаушы ұшып қана қойған жоқ. Ол әуе бортының ұшқышымен танысып, стюардессалардың бір күндік жұмысын көріп келді. Скажи, пожалуйста, а кем ты хочешь стать, когда ты вырастешь? Пилот. Пилотом. Қараңыздаршы, яғни сол сәтті бір еске алайықшы, көзіңізге жас келген сияқты ғой. Жылағым деп кетті. Әсерлі оқиға ғой, өйткені жоғалып кетті. Қаншама әлеуметтік желілер. 5 сағат дедік е мектепте. Наурыз айында болды ғой. Наурыздың 6-сы. Мен негізі балаларымды жалғыз далаға жібермеймін ешқашан. Даже 10 жастағы қызымды апарып алып келемін. Өйткені үйде, жұмысым үйде. Соны осы жолы мен апардым оны. Ол айтады, біздің балалар барлығы уже өздері барып жүр, екінші болса да. Мен жоқ, басқа балалар қалай барса да барсын, мен сені апарам. Енді крыльцо деген апардым мектепке. Все, анашым мен ары қарай өзім барам деп кетті. Мен өзі ойым жоқ, енді ондай нәрсесіне кірмей ғой. Әрине, жаман нәрсе ойламады адам. Бұрылып кетті мегу. Ол содан 15 минуттан кейін мұғалім звондайды, бала жоқ сабақта дейді. Енді жүгіріп келсем, біз бірінші енді асхана нелер іздедік, сол жерде жүрген шығар, әкелдім ғой, камерадан қарадық, ол мен кеткенін күтіп. Күткен сіздің кеткеніңізді. Иә, қарап, енді естемін, кеттім ба, жоқ па, соң қарап, кетіп қалған өзі. Негізі память жақсы ол жағынан, біздің павлодардың маршруттарын жақсы біледі, қай автобус қай жерге барады, сұрайды, мынау трамвай қай жерге тоқтайды, конечный қай жерде. Сонда 22-ші автобус әуежайда тоқтайды, конечный. Соны ол алдын ала біліп отырған өзі. Сонда өзі мінеді. Сіз кетіп қалдыңыз үйге? Мен кетіп қалдым, ол уже ол ең алдымен трамвайға, трамвайды жақсы көреді енді. Сонымен кеткен, сосын енді уже арманы аэропорт қой. Содан түсіп, 22-ші автобусқа барған, конечный да, аэропортқа, пока автобус демалып тұрғанда, сол жерде жүрген. Сол жерде жүрген. Жүрген, иә, самолеттар бірақ бізде тәулікте 2-3 рет ұшама. Иә, ол енді Алматы Астана сияқты сағат сайын мен сайын ұшпайды ғой енді. Иә, көрдім дейді, вертолет көрдім, самолет көрдім деп, енді уже сағат 7-ге таман, уже 21-ші автобусқа мінген, үйге қайтып бара жатқан кезде уже кондукторларда енді информация бар ғой. Сонда қанша уақыт шамамен? 5 сағаттай ма? 5 сағаттай қандай күйде болдыңыздар? Айта алмаймын енді, масқара. Ұрыстыңыз ба? Ұрыстық енді, но бірақ не істейсіз, бала енді ұрмайсың ғой. Ұрыстық, түсіндірдік. Біз түнге дейін милицияда анықтама беріп отырдық қой. Кішкене басып нетіп, уже келесі күні мен инстаграмға, мен инстаграмға кірген жоқ, ойымда жоқ инстаграм. Көрсем уже шулаватыр, бала табылды, 100 комментарий, подписчиктер Эйр Астананы белгілей бастады, балаға көмектесіндер, арман оңдар. Енді подписчик жағынан, сол жағынан болды. Әли, айтыңызшы, бұған дейін Мұстафа, ұшқыш болам, болмаса бір осы бағытты қалаймын деп бір үйде ойыншықтары болды ма, фильмдер көрді ма, неге әуежайға кетіп қалды деп ойлайсыздар? Ол негізі самолеттарды енді ұшқыш боламын нақты деп айтқан жоқ, но ұшақтарды жақсы көретін. Ұшақтарды әкесінен сұрайтын, аэропортқа апарып жүретін, енді уақыты болғанда, енді күнде апармайсың ғой. Соны ұшақтарды жақсы көретін, ютубта нелер көретін, обзорлар, сондай нелер. Негізі бала кезінен ол спецтехникаға жақын болды. Спецтехника, трамвай, поезд, ұшақ, сосын кран дегенде бәрін көретін. Мысалы, мультик оған қызық емес, сондай жақып қоятын. Вот сол жағынан енді. Негізі біздің атамыз, атасы, туған атасы, летчик болған, 25 жыл авиацияда жүрген. Енемнің да ағасы. Міне, содан келген шығар бәлкім, иә? Бұл қанмен, генмен келуі мүмкін ба? Әрине, әрине. Әсел, жалпы... Қан мен ген мен келіп тұр дейді, қазір ғана Әсем екеуміз сөйлескенбіз. Қан арқылы өзі де айтып жатыр, балалары да ақындыққа деген неге жақын дейді. Мен айтып жатырмын, адам деген енді бойындағы өзінің жақсы көретін нәрсесін үйде айтып тұрады ғой. Ол қан мен былай кетеді. Сонымен ген арқылы баратын нәрсе әрине, міндетті түрде.
Мына бала енді ұшқыш болатын бала сияқты. Болашақта суретті көрсетейікші. Алматыға келдік қой. Сол Академия гражданский авиация деген бар сол жерде. Олар алдында олар бір апта бұрын бізге сыйлық жіберген рюкзак пен кепка. Сонда мына флайерстан видеоролик жібергенде мен кешке жақын сол қызға жібере салғам, сол гражданский авиацияда істейтін қызға. Ол ой, Мұстафа Алматыда ма деп мәз болып бізге келсін, біз уже қайтайын деп отқанбыз. Соны все-таки апардық и сол уақытта как раз гражданская авиацияға 100 жыл мерекесі болып атқан и атақты летчик міне Душимов Дмитрий Аббасович деген 80-ге толған зейнеткер сол кезде пресс-конференцияға келген сол гражданская авиацияға и Мұстафа келді деп өз сыйлықтарын алып келген сол кісі. Иә, жасына қарамай тоқтап сыйлық алып мынандай шешіп берген медалін. Иә, бағана көріп қалдым төсбелгіні. Иә, осындай медалін белгісін өз кеудесіне шешіп, балаға таққызып берді. Міне, қараңыздаршы. 1923-2023, яғни 100 жыл дейді. Дәл осындай міне, қараңыздаршы, осындай әдемі төсбелгіні Мұстафаға сыйлаған. Енді атасы туралы беріңізші бізге. Бағана айттыңыз ғой, 25 жыл бойы. Иә, гражданский. Ол негізі Талдықорғанның тумасы. Ол 25 жыл я бізден Павлодармен Қазақстан бойынша ұшатын, енді совет үкіметі кезінен бастап уже Ресейден сол ұшатын. Бірақ ол 2011 жылы қайтыс болған, біз үйленгенде сол қайтып кетті. Ол балаларды көрген жоқ енді. Елінен шыққан, біздің елімізден шыққан болашақта ұшқыш Мұстафаны барлығыңыз осы сәтте жаттап алыңыздар. Осы Мұстафа біздің неміз болады дейсіз ғой, рады. Сол кісі пилот болады, біз ұшамыз сол ұшақта. Құдай қаласа, ол кезде Нұрбекөл енді біз бар шығармыз, ә? Біз енді келеміз енді. Армандайық енді, жүзге дейін деп. Армандайықта неге армандамасқа? Кезінде Мұстафа 7 жаста алдымызда отыр едің ғой деп. Барып тақылып тұрамыз ғой. Осындай жасынан білеміз. Әй, балам бізді дұрыстап жеткіз деп. Мен қосуға болады ма? Негізі ата-ана қолдаса да қолдамаса да бала арманына жетеді ғой. Негізі себебі мен өзім әкешім қолдамаған суретші боламын дегенде. Бірақ олар білмей тұрғанда менде документімді мектептен алып барып, колледжге тапсырып, олар ақпараты жоқ. То есть олар білмейді мен колледжге документ тапсырған. Бірақ соған суретші маманына түсіп, бүгінгі таңда осындай не. Жансерік мырза, толықтырсам бола ма? Жаңа Мұстафаны көріп есіме түсіп отыр ғой. Менің осы Мұстафадан шамасы бір 10 жастағы інім бар, туған інім. Есімі Нұрсат. Сол бала туылғаннан әр баланың арманы әртүрлі екен, қазір көріп таңғалып отырмын ғой. Ол пылесос и жаңа стиральный машинаға қызығады. Біз қандай да бір ойыншық берсек ойнамайды. Жаңа пылесостың жаңа бір пластмас пылесостар бар ғой. Соны алып үйде ойнайды жаңа. И өз дауысын салады. Деп кішкентай кезінде ойнап жүретін. И ойладық біз 1-2 жылдан кейін қоятын шығар деп. И одан кейін ол 4-ке толды, 5-ке толды, 6-ға толды, 10-ға толды. Әлі сонымен ойнайды. Қазір үйде бір сарай бүкіл туысқандардың істемей қалған пылесостарын жинап алған. Кімнің үйіне барады, сіздің үйіңізге бара ма? Біледі ғой, пылесос жақсы көретін. Істемейтін пылесостардың бәрін, мусорлардың бәрін беріп жібереді жаңа. Ол үйге әкеледі де шашады, құрастырады. И сабақтан келгеннен кейін жаңа компьютерді ашып YouTube-тан қарайды. Жаңа орысша. Мен өзім орысша қатты білмеймін. Ана орысшаны қарайды да, нелерін, абзорларын зерттейді. Үйдегі бұзылған стиральный машинаны жөндеген қалдында. Соны мен таң қаламын ғой. Мен ауылға барған сайын, Таразға барған сайын айтам, "Эй, жігіт деген бұндай нәрсеге қызықпайды." Стиралкасы несі, жаңа пылесосы несі, жүр. Мен өзім атқа мінем, сол кезде қасыма алып барам, жүр атқа мінем. Атқа мінеді, 5 минуттан кейін үйге қарай жүгіреді, барады, қарасам қайтадан YouTube. Мен келіп кіріп қалсам, сразу қорқады да өшіре салады. Иә. Сосын мен айтамын ғой мамаларға, жігіт деген мұндай нәрсеге қызықпайды ғой десем, айтады, енді 5-6 жылдан бері сөйтіп келеді, енді бала арманы. Ішкі арманы ғой баланың. Бала арманын шектеуге болмайды ғой демек, иә? Қосқым келеді, иә, осы жерде суреттің маңызы өте зор. Себебі үлкен кісілер өздерінің шектеуімен бала бір нәрсе армандаса, біз оларға осылай өзіміздің шектеуімізді басына кигіземіз. Олай істеме, мысалы, әкең осындай болған жоқ, мына олай істеме, ер адам осындай болмайды деген сияқты. Қыз бала бір нәрсені армандаса да, біз де айтамыз, олай істемесем. А бала сурет салса, ол өзінің арманын ешкімге ештеңе тигіздірмей орындай алады. Ол өзі сол визуализация жасайды дейді ғой, ол өзінің суретін салады, жазу да суретке жатады. Себебі жазушылар оларды армандаған ғой. Мысалы Абай Құнанбаевты да алғанда да, ол кісі кітап жазды, оны армандаған бүкіл халыққа көрсетуге осы мысалы. Соны арманын жеткен. Және бала тілегі періште тілегі қабыл дейді ғой. Мен өзімнің тұңғыш қызым бар. Сондықтан баланың тілегіне үлкен адамдар
мына өздерінің шектеуімен мешать етпесін. Бізде енді олар кім боласың деп сұраймыз ғой, сөйтіп айтады, мен Нұр Электроник деген компанияның директоры боламын деп. Әлі қажы барған сайын. Ақау болып тастасам қараңызшы міне. Мен әдей айтамын, әдей сұраймын, қажы барған сайын кім боласың, өзгерген шығар мүмкін. Мүмкін басқа мұғалім боламын десем, кім боласың десем, мен Нұр Электроник деген компания бар. Соны не сол. Астанаға өзіме қонақ қалып келем ғой. Сосын енді кәдімгі балалар құсап, жүр енді аттракционға апарайын десем, айтады, аға сізге бірдеңе айтсам бола ма дейді. Сосын не айтайын десем, аға мен өтініш, мен Еврикаға ма, технодомға ма апарасыз ба дейді. Өтірік айтпасам, Астанаға келген кезде 5 күн қатардан технодом мен мечтан аралады ғой. Ана мегаға барамыз, технодомға барамыз, жаңағы консультация қыздармен, мені ішім пысып кетеді, қасында қарап жүреді, мынау 750 ватт, мынау 800 ватт, бірдеңе-бірдеңе. Мына консультант қыздардың өзін шатастырып жүреді ғой. Яғни бәрін арман ғой, ішкі бір тыныштық бермейтін арман. Міне тұрмыстық техника сататын дүкенге барып, соның бәрін зерттеп жүрген айтсаңыздаршы. Демек бұл ретте ата-ананың маңызы өте зор. Ата-ана бағана айтқанда шектеу қоймауы керек, керісінше бала бойындағы сол қасиетті аша білуі керек. Армандауға мүмкіндік беру керек, Нұрбегүл. Иә, әрбір ата-ана өз баласының арманына шектеу қоймау керек та. Яғни бала өз арманының хозяйыны, өз арманының хозяйкасы болу керек қой. Мхм. Сонда ғана өз арманына жетеді. Мен қазір айтпайтын болдым, мүлдем оған. Баяғыда айтатын, қызсың ба, ойнамама мен деп. Қазір мүлдем айтпаймын. Қой, түсіндім да уже, осы бұл одан қайтпайтын түсіндім. Енді қазір ештеңе айтпаймын. Барған кезде наоборот қолдап, иә, дұрыс, сенікі жақсы істей бер деп деген сияқты. Жақсы. Солай болу керек. Және бағана айтқандай, мен айттым ғой, жалпы бала армандай білу керек, және тілегін тыңдау керек. Өйткені ол періште, тілегі орындалады. Адам армандағанда бірінші арман алдында осы шектеу тұрады. Ақша керек, анау керек, мынау керек дегенде, вот сонда тағы да сол шектеуді ала білу керек. Сонда өзіңіз ойланшы, мына кішкентай бала, иә, қаншама адам қасында айтып жатыр, қызсың ба, анаусың ба деп арманына шектеу қойып жатыр ғой. Шектеу қойып жатыр, шектеу қойып жатыр. Ауыл армандап соны алып, алып өзінің арманы келе жатыр. Балнұр Қожагелді және Ақжарқын Әлиқызы. Балнұр, қош келдіңіздер. Қош көрдік. Қалдарыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Тақырып күшті тақырып, иә? Өте күшті. Несімен күшті? Бала арман туралы айтып жатырмыз ғой. Жаңа айтып жатқан кезде мынау қиял мен арман туралы айтып жатыр, соны қиял мен мақсат туралы айтып жатыр да. Мен сол айтқым келгені, жаңағы арман деген шексіз болады ғой, ал мақсатты біз уақыт өте келе өзіміз миымызға жаңағы түрлі шектеулермен сол арманды мақсатқа айналдырып түсіріп тастайтын сияқтымыз да. Өйткені арман деген мына қыз отыр, түрлі нәрсені армандайды енді. Ғарышқа ұшқым келеді дейді, жаңағы инопланетяндер, бүгде ғаламшарлықтарды кездестіргім келеді дейді, модель болам деді, әнші болам дейді, біресе биші болғым келеді дейді, гимнастика болам дейді. Енді арманы тіпті көп, оны санап жаңағы тауса алмаймыз. Енді мүмкіндігінше қолымыздан келгенше жаңағы орындауға тырысып жатырмыз. Жақын күндері осы не болды, өзі айтып жүретін, өзі кішкентай кезінен шығармашылыққа жақын, шығармашылық қыз деп айтамыз, өзіміз қиял деп айтамыз, кейде қиял қызым деп еркелетіп қоятын бар. Сосын бұл айтады, жаңағы әнші болғым келеді, биші болғым келеді деп жүретін. Сосын бір күн айтты, мен модель болғым келеді дейді. Неге оған қызықтың десем, мен жаңағы дефиледе өнер көрсетіп, маған бәрі қол соғады, солай өнер көрсеткім келеді дейді. Сосын жарайды деп қойдым, қоятын шығар енді, күнде неше түрлі нәрсе айтады ғой, қоятын шығар дедім. Тағы келесі күн айтады, одан кейінгі күн айтады. Сосын шынымен қызығады екен ғой деп, қазір енді мүмкіндік өте көп қой, инстаграмнан іздей бастадым, жаңағы сән мектептерін қарадым. Енді шыны керек біреулерінің бағасы тым қалтамызға ауыр тиетіндей болды, кейбіреулерінің несі келмеді. Жаңағы талабы, талаптары, жас ерекшелігі, көбісі 5 жастан бастап екен, бұл әлі 5-ке толмаған. Сосын іздеп біраз қарадым да, енді әкесімен ақылдасайын деп кейбіреулерін түртіп алып қойдым. Кейін келесі күні жаңағы нелер болады, инстаграмның андай жүйесі анандай ғой, жарнама қылып шығарып береді ғой келесі күні. Іздеген нәрсеңді, іздегеннің алдынан жаңағы іздемей ақ табылар деген сияқты. Бір сән мектебіне іріктеу жүріп жатыр екен, көктем жаз айларының жағы дизайнерлердің киімдерін көрсету керек екен, белгі бір сома жағы төлем жасау керек. Сосын іріктеп балалардың суретіне қарап іріктеп алады екен. Бірден жаңа әкесіне айтып едім, ол да қолдай кетті. Екеуміз бірден суретін жіберіп сөйтіп едік, олар хабарласты, осы күні болады, несін
суретін жіберіңіз, дайындыққа келіңіздер деді. Дайындыққа бардық, дайындалып, өнер көрсетіп шықты. Нелерін, сән үлгісін көрсетіп шықты. Өзіне қалай болды, өзің әсері сол кездегі? Сахнада жүруі, шығуы? Өзін ханшайым сияқты сезінді. Мен ханшайыммын деп көйлегім былай ұстап алып жаңағы. Иә, енді тақырыпқа тұздық болсын, қымбат телекөрермен, сіздер де көріңіздер, дәл қазір экранға сол суреттер беріледі, міне. Сол сәтте, о-хо, қол шапала, қарасаңыз қандай әдемі. Ажарғын қарашы анаған. Қарашы. Ана кім мынау? Сені көрсетеді. Кім ол? Сен ба? Мен ғой деймін. Қандай әдемісің. Сұлуысың сен. Көйлегі қандай күшті. Көйлегі қандай керемет, қараңыздар. О-хо, көзді қара. Бәрекелді. Жақсы. Ал микрофон ұсынайық біздің жұлдызымызға. Сәлем. Сәлем. Қалай? Жақсы. Жақсы ма? Сен жасың нешеде? Төртте. Төртте? Төртке толып қойдың ғой, енді беске толасың ба? Иә. Құдай қаласа қашан толасың беске? Туған күнің қашан? Мамыр айында ма? Мамыр айында беске толасың, иә? Нені армандайсың сен? Кім болғың келеді болашақта? Өскенде кім боласың? Өскенде кім боласың? Космонавт боласың ба? Ал керек болса міне космонавт отыр, мұнда ұшқыш отыр. Екеуің танысып алыңдар қазірден бастап. Болашақта әртіс боласыңдар. Мен дефиле жүрген кезде қазір мынандай бір керемет жырам. Сен менімен бірге жыра аласың ба қазір? Кел мен жаныма. Қара. Қара бізді. Иә, қара бізді. Қаншама миллиондаған халықтар телеарна арқылы көріп отыр. Жарай ма? Және мұнда қаншама көрермен отыр. Мұнда қара қандай жұлдыздар отыр. Психолог бар, тележүргізуші, суретші, әнші, асаба, педагог бәрі отыр. Екеміз қазір анау жерге барып жүріп келеміз, жарай ма? Ал, сонымен сіздер қол шапалақтап отырыңыздар. Біз жүреміз. Қалай жүреміз? Ал. Я осы жерге келеміз. Енді осы жерге айналамыз. Қалай айналамыз? О, сақалы жүреміз енді. О. Осы жерге тұрамыз енді. Сөйтіп көрсетеміз. Қалай көрсетеміз? О-хо, міне. Аха. Болды ма? Тағы да бар ма? Ал, Жұлдыз жансын, қошемет деп қойыңыздар. Бүгін бастап жатырмыз. Айта кетейін деп едім. Бір қызығы, бұл сол неге сән үлгісін жаңа показ моды дейді ғой, соған қатысқаннан кейін мен болғым келмейді деп қалды. Неге? Ананың сыртындағы жаңағы сағат 6-да басталатын нәрсе, 12-ден бастап біз дайындық болды, шаштарын жаңа прическасын жасады, макияж жасады, киім үлгілерін киіп көрді. Ананың қаншалықты ауыр екенін, оңай емес екенін соны сезініп көрді да, үйге келгеннен кейін жоқ, мен модель болғым келмейді екен деді. Ойланып қалды ба? Бірақ енді біз жаңағы ата-ана ретінде міндетімізді орындадық деп ойлаймын енді. Гештальді жабылды ғой, былайша айтқан кезде. Бүгін міне қымбатты телекөрермен жаңа қадам алаңында да біз дефиле көрсеттік. Егер де дәл осы сұлуға сіздер тапсырыс беретін болсаңыздар, бағасын бізбен келісесіздер. Өйткені біз келісімшартқа тұрып жатырмыз, иә? Нұрбегүл, үйдегі батырлар төсектен басқа нені армандайды? Ой, біздер бағана айтып жатырсыз ғой, ата-ана балаға көмектесу керек деп. Бірақ кейде айтамыз, біз ұл балаларды еңбекке, жалпы ұл балаларды көбінесе еңбекке баулуымыз қажет. Ал қыз балалар біз қонақ деп қыз балаларға басқаша құрметпен қараймыз, иә? Мен де екі ұл болғаннан кейін әкесі де бізде екеуміз анау үйден сдачалар қалады ғой, сауда жасап келген кезде 50 теңге, 100 теңге, 500 теңге, 1000 теңге. Соны ұлымызға айтамыз, бұл сенің ақшаң, жина. Екінші ұлым айтамыз, бұл сенің ақшаң. Екеу жинайды жарысып, сосын не қалайсың, соны аласың. Енді ол айтады, мен беске толам, анашым, маған ролик қажет. Сосын маған скейтборд қажет. Мен жинаған ақшама, мен соны алам. Мен айтам, сенде мақсат бар. Қаласаң, сенде ақша бар жиналып жатқан, оны жойма. Сен оны қайда жоясың? Компьютер алғың келе ма? Мороженый алғың келе ма? Әлде скейтборд, әлде ролик алғың келе ма? Біз яғни оны, яғни оқу арқылы,
білім арқылы, еңбек арқылы, жұмыстану арқылы арманға, мақсатқа қол жеткізе алатынына біз сондай нәрсені үйреткіміз келетті. Ол енді әрине бір кроват деген нәрсе, ол кішкентай дүние ғой енді ол, бірақ ойыншық. Ойыншық дүние. Ал екінші ұлым мүлдем, мысалға үлкен ұлым Лего, ол айтады мен архитектор, ол тық-тық-тық-тық құрастырады. Ол арнайы лего орталықтарына апарамыз. Ол айтады, мен анашым енді мені роботтарға апар. Мен анандайларды құрастырғым келеді дейді. Оның ойлау несі басқаша. А кіші ұлым, ол тек қана жануарларды ғана айтады да. Жылқы, ат, балық аулау, қолы тоңса да далада, күн суық, Астананың аязын білесіздер, иә? Қолына қолғап келмейді, қармақпен балық аулап отырған жақсы көреді. Мен айтамын, қалай? Бірақ атасы балық аулаған жақсы көреді. Жаңағыдай да, атыраулықтар ғой. Балық аулаған жақсы көреді. Сол ойық ойып алып, біздер сол балық аулағанда бәріміз бол енді кетейік енді тоңдық десе, балық аулайды, атпен жүрген жақсы көреді. Қоян, шын мәнісінде атасы қоян асырайды. Үйде ауылда қояндар бар. Білмеймін, ол балам менің мал шаруам, мен айтам, сен мал шаруашы. Малта бар ғой болашақтың. Шаңырақта қалатын жігіт сол болып тұр ғой, құдай қаласа, иә, қара шаңырақтың иесі сол болып тұр ғой. Сондықтан біз балаға керісінше, сол қолымыздан келгенше атқа, балық аулауға, ертең Алматыға барып, еңбекке, анау форелевое хозяйство, қармақ салып тастасаң, балық түсетін нелер бар ғой, жерлер. Иә. Соған, ал бірақ ұл балаларды көбінесе қазірден бастап бала кезінен еңбекке баулуды үйретіп жатырмыз. Кроватьты алғың келе ма, балам? Күшті машина кроватьты. Ақша жина. Ақша жина. Ақша жина. Әрекет ет. Еңбек ет. Орындайсың, барлығы. Бұл кезде арманды мақсатқа айналдыру жолында ол соған жете білуі керек. Иә. Яғни сіздердің отбасылық қолдану тактикасы осындай бір бағыты, иә? Өте орынды. Иә, қымбатты телекөрермен, барлық зат ойға байланысты. Ой бәрінің бастамасы. Оймен басқаруға болады, сондықтан оймен дұрыс жұмыс жасау керек деген екен Лев Толстой кезінде. Ал бүгінгі эзотериктер, егер армандарымызды дұрыс жасақ, олар тез орындалады деп есептейді. Ой мен арманның бір-біріне қандай байланысы бар? Армандарды жүзеге асыруға көмектесетін техникаларды сіз білесіз бе, және сенесіз бе? Ол шынымен де көмектесе ме? Бағдарламаның екінші бөлімінде айтамыз. Алысып кетпеңіз. Жалпы армандай білмейтін балалар турасында не айта аламыз? Қазір болмайды, ақша жоқ деген сайын бала жабыла береді. Ана бар ғой, біз копилкада ақшамыз бар. Соны берейікші. Кейбір балалар, ақылды балалар ата-анасының тұрмыстық жағдайына да қарайды. Басты арманым, мынау әлемдік Голливудтық Оскар сыйлығын алсам деген басты арманым. Мықты арман. Ең басты арманым қазір ол аяқтан тік тұру. Бір нәрсе, арманға адал болу керек. Сатпау керек. Армандауға қорықпа. Үнемі арманда. Көп қиялдауға болмайды, бірақ армандауға болады деп ойлаймын. Эмоция ретінде қалай оны шығару керек? Ұл болсаң шоқ бол, шоқ болмасаң жоқ бол деген, иә? Өйткені қолыңнан түк келмейді. Нұрбегүлдің бала арманы қазіргі таңда, Аллаға шүкір, бір шынайы өмірге айналды. Армандауы платный емес қой, тегін ғой, былай қарасаңыздар. Армандай беріңіздер. Жалпы армандай білмейтін балалар турасында не айта аламыз? Жоқ әлде балалардың 100% армандай ма? Өйткені кейбір ақпараттар келеді, бала егер де армандай алмаса, арман айта алмаса, оның мүмкін оның шектеу бар шығар, қиял шектеулі шығар дейді. Ол өте қауіпті дейді. Енді осы жерге бір сұрақ, шектеу қайдан келді? Кімнен келді? Кімнен айтылды? Қазір осы біздің кішкентай қызымызға қарап тұрмыз да, шектеу жоқ. Ата-анасы бүгінгі күні 4 жастағы қыз өзін еркін 4 жастағы балада көрсетіп отыр. Неге? Өйткені шектеу жоқ. Саған болады, айтқын келсе айт. Болады дегенде оның басынан бастап баланы дүкенге апарып, ақша жоқ. Қазір тоқтай тұр. Қазір болмайды, ақша жоқ деген сайын бала жабыла береді. Арманы жабыла береді. Сонда баланың қандай ой болады? Бала енді үлкен сияқты ойланмайды ғой. Мен егер еш нәрсе сұрамасам, сол кезде мені анам жақсы көреді. Сонда менің шектеу, мен ештеңке сұрамасам, арманым болмаса, сонда ғана мені жақсы көреді деген бір ойлар туында бастайды. Енді сұрай берсе де, алып бере беру де дұрыс емес шығар, өйткені ол міндетті түрде, әрине, ол енді қалтаға қарау керек қой, міндетті түрде. Белгілі бір ретте шектеу керек қой. Белгілі ретте, мен осыны біз саған қазір алып бере аламыз. Келесіні енді кішкене ойланып, жинап, бірақ сенің арманың орындалады. Иә.
міндетті түрде ол болады деген сөз, ол оңай болады, бұл міндетті түрде болады деген бір оймен қалдыру керек. Жоқ, болмайды деген сөзді доғару керек шығар. Өйткені осы өмірде бәрі шек жоқ. Шек жоқ, арманында шек жоқ, бәрін армандап орындауға болады. Неге пилот болмасқа? Иә, yeah, неге пилот болмасқа? Енді қараңыздаршы, біздің заман деп сөйлейтін жасқа да жетіп қалдық қой, бұрындары. Иә, иә, иә. Иә, бұрындары көршінің баласын қолындағы бір пистолет, болмаса ойыншық, болмаса бір қалаға келіп бір туысының үйіндегі бір анау есік ашылатын көлік бізге арман болды. Иә. Иә, біз оны ауылда алмадық. Иә. Нұрбегіл солай ғой, тіпті біз анау теледидардан көретін кейбір шоколадтарды жей алмадық. Өйткені ол дүкенде болмады. Болса да ол қалада болды, одан қалса оның бағасы қымбат болды. Ал қазіргі балаларда шектеу жоқ сияқты. Қол жеткізсе, бәрі қол жетімді. Стена қабырғаға жапсырып қояды. Бағалау. Иә. Мен мынаны жедім деп. Сыртына анау, сыртындағы анау қорабын. Өмір бақы жақта жетті ғой. Иә, иә, иә. Арманның баланың да тапшы бұл заман деп отырмыз ғой. Бұрындағы бізде әкешеміз білесіздер ме? Қонақ үйге келсе, бар сен детский комнатаға бар, иә, ойнап отыр дейді. А қазір мысалға біз енді басқа заманның адамдарымыз ғой енді. Қазіргі заман деп айтсақ болады. И мысалға үлкен адамдар, азаматтар келсе, ақын жазушылар келсе, әкесі бай жігіт алып, бай жігіт отыр кел. Бізбен бірге шай ішесің, отырасың, тыңда. Ақыл жаңа ақыл өнегесін, иә, жаңа үлкен кісілер тыңдап, сөйтіп сөйтіп өсіріп жатырмыз да, кішкене сындырып бұрынғы нені ше. Күшті. Заманды. Сіздің бір қызға айтайын. Нұрбегіл айтып жатыр ғой, копилка бар деп. Мысалы Жанкерім телеарнада жұмыс жасайды, өзінің ақысы бар, иә, жаңағы алатын төлемі бар. Екеуінде айлығы бар, общий копилкасы бар екеуінің. Сосын өзінің хотелкалары дейді ғой, соларды алады өздері жаңағы. Бірақ айтады, бай жігіт дейді, оны менсінбейді. Сен ана әпшуің кескен. Үйге қонақтар келеді ғой. Енді ол қайдан табады байқұс бала, әлі кішкентай, сегізде ғана. Сен негізі табысың аздау дейді. Сосын олым айтады, жоқ, Жанкерім, білесің бе, біз ана үш комнаталы үйде тұрамыз. Сосын айтады, біздің папа, мама, біздің арманымыз үлкен, ана біздің ағамыз бар ғой, коттеджде тұрғымыз келеді дейді. Мен айтамын ғой, енді ол үшін біз папа екеуміз көп еңбектену керек, біз ақша табуымыз керек. Ана бар ғой, біз копилкада ақшамыз бар. Соны берейікші. Соны берейік, иә. Беріп бір коттедж алайықшы дейді да, кейін жер үйде өмір сүргіміз келеді дейді ғой, жаңағы армандардың бірі да. Иә. Соны күлеміз, бала арманы, бала тілегі. Бұйырса, бұйырса деп жатырмыз. Болып қалатын шығар, алла жазса. Естеріңізде болса, мектеп кезімізде біз бізге тақырып береді, немесе өздерің жақсы бір тақырыпта шығарма жазыңдар, соның ішінде менің арманым деген бір керемет тақырып болатын. Ана жерде енді отырып алып, ойланып отырып, кейбіреуіміз жазбайтынбыз, қиялдап кететінбіз, тіпті ойдағы арманның көптігі біз қағазға түсіре алмай қалатынбыз. Ал қазір мектеп қабырғасында, Индира, балаларға осындай тақырыптар беріледі ме? Менің арманым деген қазір тақырыпта шығарма жаза ма балалар? Мен енді ағылшын тілі мұғалімімін ғой. Е, жарайды, мен ағылшынша. Ағылшынша. My good book. Dreams. Ол қазіргі таңда ондай. Dreams ба? My dreams. Бар ма? Жоқ, қазіргі таңда жоқ. Неге? Себебі ол сабақта, бізде сабақта, тақырыпта ондай дүние жоқ қой. Сондықтан біз балаларға ондай бере алмаймыз. Демек, бағана мен айтқан сөз тура келе ма? Өйткені балалардың қазіргі армандарында шектеу жоқ, олар барлығына тез қол жеткізеді. Қазір өйткені тоқшылық заман деп айтсақ болады. Сол үшін айтып отырмыз ғой, барлығын бірден беріп тастамай. Кім айтты сізге ол? Кейбір балалардың арманы тұрмыстық жағдайға да байланысты ғой. Маған ешкім айтқан жоқ, мен сол сұрап жатырмын сіздерден. Кейбір балалардың арманы тұрмыстық жағдайға да байланысты. Себебі ондай оқушыларды кездестірмедім емес, кездестірдім. Еңбекке сіз қазір біздің ата анамыздың жағдайы жетпейді, мен ондай бола алмаймын ғой деп өздері де, мысалы ақылды балалар айтады, мен ондай ата анамды кінәлағым келмейді дейді да, бірақ мен оны армандамаймын, мүмкін мен ата анама көмектесу үшін мынаны істесем деген мақсатта, мақсат ететін, еңбек ететін балаларда жоқ емес бар. Кейбір балалар, ақылды балалар ата анасының тұрмыстық жағдайына да қарайды. Кеше бір адаммен жолығып отырмын да, сол кезде айтады, жағдайлар бар, мүмкіндіктері бар, алтындарын алып тастаған, үйлерін алып тастаған, көліктерін алып тастаған, енді ары қарай не нәрсені армандайтынын білмейді дейді. Не дейді, не дейді? Не нәрсені армандауға болады. Ал бірақ кеше әңгімелесіп отырмыз, сол кезде өмірінде бір ел көрмеген, жер көрмеген, саяхатқа шығып көрмеген да, тек қана бірақ Қазақстанның ішінде күнде-күнде ақша түсіп тұрады. Анандай базарда сауда саттықпен айналысатын адам келіншектер ғой, оптым заттарына келеді, алтын бриллианттары бар екен, үйлері бар екен, көліктері бар екен. Мен айтамын, құдай ау, ақша күнделікті түсіп тұрады дейді, бірақ шектеу, басқа ешнәрсені ойламайды дейді, киімдері бар, ішетін тамақтары бар, бірақ армандай алмайды дейді. Менің ойымша сол бала кезінде мен айтамын, қалай деп ойлайсың, неге олар армандамайды десем, Нұрбегіл, өз басымда дейді,
журналист болуды армандайтын кезінде дейді. Сосын тұрмысқа шығып, бала туып, бірінің артынан үш бала туып, қазір арманыма балта шапқандай болдым. Қазір қарапайым бухгалтер болып кеттім дейді. Мен айтам, қазір не кедергі саған? Жұмыс жасауыңа, қайтадан 40-қа келсең де, өз-өзіңмен еңбектеніп, бір қазір әлеуметтік желі деген керемет нәрсе, YouTube деген нәрсе бар. Өз-өзіңді көрсетуге, өзіңнің білгенімен бөлісуге не нәрсе кедергі десем, мен ол нәрсені ойланбаппын дейді. Міне. Өйткені менің ойымша жасым 40-қа келіп қалды. Болды осыдан кейін армандай оға болмайтын сияқты, ұят сияқты дейді. Армандалдың шегі жоқ. Шектеу мейді. Сондықтан айтам да, мысалы қазір жасым 36-ға келеді, бұйырса 36-да. Ал мен бала кезімде 17 жасымда Алматыға келіп оқуға түстім. Ол кезде жағдай болған жоқ, мүмкіндік болған жоқ. Мен бірақ Мәскеуде оқуды армандайтын. Московский гуманитарный университет дегенді, МГУ-ды жақсы білесіздер, иә? МГУ-дың сыртынан ғана көріп, үлкен ана Малаховтардың оқыған нелерін көріп, мен сол ғимаратқа қарап, анадай алып ғимарат қой МГУ-да Мәскеуде көрсеңіздер, мен қызығып кеткен болатын. Ал ол жерде Московский институт психология деген бар екен, да, жаңадай. Ал маған қазір қарап тұрсаң, әйел адам болғаннан кейін, отбасылы адам болғаннан кейін, маған қызық бір жаңағы Мәскеуде оқығым келетті. Ал жасым 36-ға келсе де маған не кедергі? Кедергі жоқ. Оқыңыз. Оқуға, білім алуға. Орындаңыз арманыңызды. Жасы 70-ке, 80-ге келген американдық студенттерді көруге болады. Апалар, ағалар ешқашан да оқуына жаңағыдай шектеу болмайды. Кеше тіпті біздің студияда жастар болды. Жастар енді қазіргі онлайн, қазіргі трендтегі мамандықтарды қозғап. Сол айтады да, бізде қазір курсты оқитындар тіпті 55, 60, 70 жастағы апалар да бар дейді. Неге оқисың десе, мобилографияны айтады. Өйткені немеремді түсіргім келеді дейді. Міне, яғни шектеу жоқ. Шектеу мида ғана, өздеріңіз айтпақшы. Шектеу мида ғана ғой. Жастар армандай алады. Кәрі де армандай алады. Адамның арманы ешқашында таусылмайды. Ал енді осыған байланысты, балаларды айттық, жасөспірімдерді айттық, балаларды айттық. Енді балалар армандау үшін атана да сол арманға сене білуі керек, оларда армандай алуы керек. Дұрыс қой? Иә. Арманыңыз не, Әсем? Кішкентай кезімде әнші болғым келді. Жоқ, кішкентай кезіңіз қой үшін? Одан журналист болғым келді, журналист болдым. Қазір арманыңыз? Қазіргі арманым. Көрдіңіз бе? Мен айтпамайсыз. Негізі бір минуттың ішінде айту керек. Иә. Үлкен кәсіпкер болғым келеді. Кәсіпкермін, масштабировать еткім келеді бизнесімді. Арман ба сол кезде? Ау? Ол арман ба? Мақсат сияқты. Мақсат ол. Ол бірақ мақсат. Неге арман? Көп балалы ата-ана болғым келеді. Мен Алматыға көшкім келіп жүр. Ой, бай құдай ау. Арман болу керек болса өзі? Арман неге? Неге ол арман болмасқа? Неге онда оны жоққа шығарасыз? Ол да арман. Ол да арман. Ол барыңыз міне. Ол арманыңызды орындау үшін не істейсіз? Өз әрекет жасау керек. Болды. Өйткені міндетті түрде. Билет сатып алыңыз, мына жақта пәтеріңіз сатыңыз да көшіп барасаңыз болды. Жоқ, менің арманым ол жерге көшіп барып, өзім қалайтын үйім. Ішіндегі әр шамы болсын, өзім таңдаған үйім. Өзіңіз қалаған. Иә, өзім қалаған. Сол. Нұрбегүл. Мен МГУ-дан бөлек. МГУ-дан бөлек. Мен Илон Маск қазір ашып жатыр ғой, космосқа көру. Сол әлемді көргім келеді. Және Джек Ма, әлемдегі миллиардер қытайлық бизнесмен. Сол адам жалпы арманына шектеу қоймас үшін не істеу керек деген сұраққа былай деп жауап беріпті. Адам көбінесе қиялға толы фантазиялық кітаптарды оқу керек. Және фэнтези киноларды көру керек депті. Соны айтқан екен, мен және сондай киноларды шын мәнісінде көрем, сондай кітаптарды оқимын. Әлемде бүкіл әлемде 210 мемлекет бар ма, сол 210 мемлекетті отбасымен, балашағаммен, жолдасымен аралап көргім келеді. Жасым нешеге келсе де, қазір 30-дан астам мемлекет көріппін. Және Біріккен ұлттар ұйымында бір жұмыс жасағым келеді, білмеймін. Бәрекелді, орындасын арманыңыз. Құралай. Қазір сіздерді қарап отырып, тыңдап отырып, бала кезімдегі есімде инсайт болып отыр ғой. Теледидарды алғаш рет осы телевизорды біз көрдік қой, мына пласка көпсімен бұрып, кнопкамен басқан, иә, бұрынғы заман деген сияқты. Сіз мүлдем көне екенсіз ғой, әбден көне болып кеттік қой. Сол жасым 34-те, өте көне емес. Сол кезде алғашқы журналистарды көргенде осы бағдарламаға мені шақырса ғой деп армандадым. Арма
арман орындалды. Бірінші, ол бірінші арман. Ол бірінші арман. Міне, бірақ қане апта болды. Бинум мектебімен, мен договорға отырдым, Бинум мектебінің ішінде өзімнің частный художественный студиямды аштым, өзімнің авторский методикамен. Ол арман. Ол менің үлкен бір арманым еді. Ол арманға мен 14 жыл келе жаттым. Себебі осы суретті зерттегенде, осы сурет маманын бітірдім ғой, балалармен жұмыс дегенде, осы мен де балалармен жұмыс дегенде, балалардың суреті арқылы көрдім олардың армандарын. Мен де ойладым, мен не армандайым, соны зерттедім. 14 жыл зерттедім, әзірдеп келештім. Сосын ойладым, мынай 14 жыл жинаған менің білімімді. Қай жерде бөлсем, бізде өкінішке орай Қазақстанда суретті өте бағаламайды қатты. Ол рас. Ол рас. Кей ғана топтар ғой бағалайды. Қазір да мектеп, жай мектептердің өзіне сурет жоқ. Басқа не қосып тастаған сабаққа. Сіздер армандарыңызды жалпы айтуға, елге айтуға қорқасыздар ма, қорқпайсыздар ма? Мен қорқпаймын. Мен қорқпаймын. Біреулер айтады да, арманыңды айтсаң, орындалмайды. Ол дұрыс емес екен. Мен оны да изучать еттім, білесіздер ме? Неге оны кім айтқан екен? Оны өздерінің армандары орындалған адамдар, бәрінің армандары орындалса, бәріне жетпей қалады ғой деген қорқыныш сезімімен айтқан екен. Армандағын айтып, бала кезінде орындалмай қалған адамда, жаңағыдай установка дейді ғой, қорқыныш сезім қалып қояды. Айтпа адамға қорқыныш сезім қалып қояды, көстейді, тілтейді. Содан кейін біреу деген қызғанат көре алмайды, сосын орындалмай қалады деп. Давай, сіздің екі арманыңыз орындалды, иә? Менің алғашқы орындалған арманыма бір ай керек болды. Менің өзім частный студиямды ашар алдында, мен бүкіл адамға айта бастадым, бір айдан кейін студиямды ашам, өзімнің жеке студиямды ашам художественный деп. Айта бастағанда ата-аналардың ішінен біреу айтты, Құралай, саған көмек болса, мен машинамен көмектесемін деді. Бір атаны айтты, помещение тауып берем деді. Екінші атаны айтты, қолдап кетті айтты. Заявила, понимаете, ол осы ғой, арманымды айттым, бір ай өтті, арманым орындалды. Құралай, қазіргі арманыңыз бар ма? Енді бағанағы келісім шарт жарайды, міне, өзі отырсыз, осы студияда отырсыз сіз, міне. Кезінде мынау плоскопсен бұраған теледидардың ішінде отырсыз. Енді арманыңыз қазір? Қазіргі арманым? Дәл осы сәтте. Қазіргі арманым Қазақстанды, осы үлкен менің суретті қайтадан жаңғырту. Жақсы. Суретті қайтадан енгізу. Көбінесе шығармашылықпен байланысты екен, иә? Жеке өзінің шығармашылығымен байланысты. Білесіздер ме, неге мен оны армандаймын? Себебі балалар біздің болашағымыз. Егер балаларымыз өзінің армандарын дұрыс суреттеп, дұрыс айтса, біздің болашағымыз мықты болады. Жақсы. Емен еркін тәртеуге болады, деуге болады. Индира, не армандайсыз қазір осы сәтте? Қазіргі таңда мен Американың ең үлкен универлерінде магистратурада білім алуды армандаймын. Жақсы. Арман жолында әрине мақсат етіп келе жатырмын. Өзім жұмыс жасасам да, баламен болсам да, ата-енеммен тұрсам да, ата-енеме қызмет жасасам да, мен кешкісін аптасына үш рет білім алуға 2 сағат ағылшын тілінің қосымша үйірмелерге барамын. Армандай бермей, барыңызда мақсат етіп жатырмын, еңбек етіп жатырмын. Аха. Себебі мені ата-енем де қолдап жатыр, жолдасым да қолдап жатыр. Олардан қолдау болмаса, өзімде құлшыныс болмайды, мотивация беріп жатыр да. Сондықтан мен арманыма еңбек етіп жатырмын, әрекет етіп жатырмын, және де мені қолдаушылар жоқ емес, бар, өзімнің жолдасым да қолдайды. Жан Сұлтан, не армандайсың қазір осы ретте? Осы ретте арман мен мақсатты шатастырмау керек деп ойлаймын. Менің арманым, басты арманым, мынау әлемдік Голливудтық Оскар сыйлығын алсам деген басты арманым. О, мықты арман. Одан кейінгі арманым, сіз екеуміздің арманымыз ұқсайды екен. Мен шетелді, бүкіл әлемді аралап, өзім қалайтын мемлекеттерді аралап, қазақ тілді контентті бір саяхат жасап, блог түсіргім келді. Жақсы, қабылдадық. Жалпы дәл осы арман туралы әлемдік эксперттер, психологтар не айтады, жалпы қалай көреді, сол турасында бейнекөрініс тамашалайық ше. Кванттық физиканың заңдылықтарына сүйенген америкалық интернет-кәсіпкер Джо Виталис «Секрет» фильмін түсірді. Ол армандар орындалады, тек ойды реттеу керек дейді. Армандардың орындалуын ғылыми негізде қарастырған Джо Витали бірінші тілек тілеп, оны кеңістікке жолдау қажет деген кеңес береді. Бір қарағанда мұны сіз де, біз де жасап жүрміз, бірақ бұл онымен шектелмейді. Тілектің орындалуы үшін үшінші шартты орындау өте маңызды. Автор оны қабылдау керек дейді. Иә, өзіңізді соған лайықты деп көріп,
күнделікті өзіңізді арманы орындалған бақытты жан кейпінде елестетуіңіз қажет. Сол сәттегі күйді қабылдағанда ғана адамдардың арманы орындалады деген тұжырым жасайды. 2006 жыл жарыққа шыққан «Секрет» фильмі бүгінде жұртшылыққа кең танылған бестселлерге айналды. Дәл осы техниканы қолданған адамдардың талай арманы орындалған көрінеді. Жалпы үнемі армандап жүру керек, армандай білу керек. Мұны Голливуд жұлдызы Джим Керри де жиі айтады. Кедей отбасынан шыққан ол 1992 жылы Лос-Анджелеске келген уақыттан бастап табысқа жетудің жолдары туралы көп кітаптар оқиды. Содан ол жазу техникасын жасап көреді. Джим Керри өзінің актерлік қызметі үшін жақын арада 10 миллион доллардың чегін алатындығын жазады. Қағаз бетіне аталған табысқа 3 жылдан кейін қол жеткіземін деп өзіне уақыт белгілейді. Осылайша ол тура 3 жылдан кейін «Тупой и еще тупее» фильмінен 10 миллион доллар гонорар алады. Өмірдің ұлы құпиясы тартылыс заңы дейді «Секрет» фильмінің авторы Джо Витали. Ол армандар орындалады, мүмкін емес нәрсе жоқ, мәселе тек шектеуде дейді. Сіз қалай ойлайсыз? Армандайтын адамдар кішкене біреу айтатын, олар қуама деп қарайды ғой, қияли деп айтады. Ал қуасыздар сіздер. Олар өйткені ерекше болып көрінеді. Олар арман жаңағыдайға байтады да, ал реалист адамдар ондайды айтпайды. Сосын реалист адамдар күліп қарайды. Мен шындығында сондаймын. Тура менің диагнозым қойып бердіңіз, мен реалистпін. Мен кез келген нәрсеге тура көзқараспен қараймын, оны бедім қиял ғажайыпқа сала алмаймын өкінішке қарай. Енді айтыңыздаршы, міне армандар орындалуда арнайы тактикалар бар деді. Яғни неше түрлі жолдары бар. Осы ретте Нұрбегүл, осыдан біраз уақыт бұрын біз білеміз, қазіргі уақытта жеке өзіңіз ғана жазып отыр екенсіз, жазып жатыр екенсіз. Бұрындары әлеуметтік желіден көп көрішедік, армандар картасы деген дүние болды. Ол деген бұрындары емес, айтып отырмын ғой, бала кезімде анкета деген болды ғой, кішкентай мектеп кезімде. Маған ешкім армандар картасы дегенді айтпайтын, Жансерік. Сол кезде мен Алматының тауын суретін жапсырып қоятын. Теледидарға өзімнің басымның ортасын қойып, басымның суретін алып жапсырып қоятын. Тележүргізуші боламын деп, сол жерде сөйлеп тұрам деп. Аллаға шүкір орындалды. Оқуға түстім, грантқа түстім, Алматыда 10 жыл тұрдым, тележүргізуші атандым, киноға түстім. Ал енді сол кезде құрбыларым, тіпті журналист құрбыларым, Алия Құдайбергенова қазір көретін шығар осы бағдарламаларды, Ақпаян, Әсел Ергештер. Мына бір түрлі қызық. Мына бір түрлі қызық дейтін. Ал мен сол кезде енді ақша тауып жүрген кезіміз ғой, Жансерік. Ұлттық арнада бірге бастадық, өзің білесің. Сол кезде мен әлем араласам екен дейтін. Сол кезде мен алтын, бриллиант деген нәрсе жинамаймын. Қыздар біледі, мен зат жинамаймын, мүлік жинамаймын. Керісінше мен саяхатқа барғым келетін, әлем көргім келетін, жер көргім, Ласкала театрларын көретін, Ковен Гарден, Шекспирдің шығармаларын көретінмін. Бүкіл-бүкіл әлемдегі театрлар мен музейлерді көрген маған қызық болатын. Және мен ұшаққа ұшасың ғой, ұшқан кезде бұлттың арасына кіресіздер ғой. Бұлттың арасына кірген кезде кішкентай ғана блокнотымды алатында мен жазатынмын. Неге бұлттың арасында? Қиялдарымды жазатынмын. Неге бұлттың арасында? Өйткені әлем басқаша. Құдай ау, идея отырып жаза берсеңізші. Мындай сияқты емес, жоқ, әлем басқаша, бұлттың арасында. Мына жерге бұлт қойып берейін, жаза берсеңізші. Бұлттардың арасында яғни миды сол бір сәтте бір басқа бір әлемге бұру ғой енді. Шектеу жоқ. Сол кезде сіз былай қылып сезінесіз де, әрине бірінші бір барлығымыз, бірінші ең ұлы дүние ол бізде Алла, екінші оның барлығына еңбек етсең, әрекеттесең қол жеткізе алатынына сене білесің. Өйткені сен аспанда биікте қалқып тұрсың да. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарны тіленбей. Сондықтан мен жыл сайын жаңағы «Секрет» фильмін осы 18-19 жасымнан бастап көретінмін. Сол кезде айтатын, не қалайсың, соның суретін жабыстыр. Ол кезде ешкім армандар картасын айтпайды. Тек қана журналдан суреттерді қиып алып, холодильниктердің сыртына жабыстыратынмын. Оның аты армандар картасы екен. Қазір армандар картасы бар ма сізде? Жыл сайын жасаймын. Жыл сайын? Жыл сайын. Бір жылға жасап қойыңыз ба? Бір жылға жасаймын. Кәдімгі аймамай бөліп, күндеріне дейін? Аймамай бөлмейм, жыл сайын жасаймын. Қазір материалдық, саяхат, отбасы, денсаулық. Жұмыс істеу процесі қалай оның? Оқу. Сосын оны аламында по квартальны дейді ғой, үш ай сайын бөлемін. Сосын үш айдықын аламында бір айға бөлем. Сол бір айда мен мұна дүниен жасау қажетпін. Сонда бір айда мұна дүниен жасасам, Алла қаласа бір жылда мұнандай мақсатқа жетемін. Нәтижеге шығамын, иә?
ол қаражатқа байланысты. Сіз сол кезде, бай айтқан кездегі аптасына немесе күнделікті сіз ол көз алдыңызда тұрады. Мысалы, тіс жөндеу. Иә. Ол бір күнде жасалатын дүние емес қой. Ол бір жыл, мүмкін сен бір екет тағасың. Армандар карта сіздің көз алдыңызда тұрады ма? Күн ұйықтаған, ұйқыдан тұрған кезде ол мен көз алдымда тұрады. Көресіз. Әрине. Мен мына арманға қол жеткізу керекпін, сол үшін мен бүгін жұмысқа бару керекпін. Қол жеткізгенім бар, ал қазір ол сумманы көбейтіп жатырмын. Кісімді емдеу керекпін, сол үшін мен стоматологқа бару керекпін. Жоқ, ол олай жұмыс істемейді. Оны жабыстырады да болды. Мен оны түп сезім деген, түп сезім біздің түп санамыз сезімде сақталады. Санада сақталады. Ол күнделікті қайталай беруің керек емес. Енді қарайын деп тұр, таңертеңгісін көремін деп тұр ғой. Ол мотивациялық құрал ғой. Мотивация беретін сізге құрал. Сен оған қарап отырасың. Яғни сен 100 килограмм болатын болсаң, бірақ 50 килограммды салмақта армандайсың. Армандамай ақ барсай спортзалға. Барады. Ай, ол саған мотивациялық құрал. Әрине, әрекет сенен. Бірақ мотивациялық құрал ғана сөйлет. Бірақ міндетті түрде қағазға жазып қою керек оны. Жазбаса болмайды. Біреулер оны жасамауы мүмкін. Бірақ маған соны жасасам, тез орындалатын секілді. Және яғни өзіңді соған дайындау. Әрине, мотивация береді. Мотивация. Яғни сен арманның орындалуына мотивацияның үлесі зор сияқты. Құрал ғой, құрал ғана. Иә. Кішкене ғана ол құрал. Ол суретті жабыстырып қана қойып жатпайсың. Таңертеңнен кешке дейін әрекет етпесең ештеңе болмайды. Көптеген психологтар айтады ғой, арман ол жай ғана мына жерде арман болып қалады. Ол жүзеге асыру үшін оны жазу керек. Жазу керек. Сенім бітпей ме? Жаңа бір суретке қарап табыну, бір сондай өтіп. Табынбайсыз ғой, ол сізге мотивация беретін құрал. Неге табынасың? Жоқ, сіз жазыңызда ұмытып кетіңіз. Неге табынасың? Содан кейін орындағаннан кейін бір жылдан кейін ашыңызшы көресіз. Жаңа менің группаласымда сол төбеге жаңа ұлы актерлардың суреті асып қой, соған қарап жатады да. Енді қараңыздаршы. Жансұлтан. Жансұлтан кім айтты? Мен табынады деп ойлайсыз ба? Жоқ, ойламай негізі айтып отқаным ғой жалпы. Ол сіздің ойыңыз табынады деген. Ешкім суретке табынбай мен ешқашанда. Ол тек қана маған мотивация береді. Осы ретте мен Нұрбегүлдің сөзін қолдағым келіп отыр. Әлемге әйгілі футболшыны білесіздер. Қазіргі Франция сапының ең үздік сұрмергені. Қазір ПСЖ-да ойнайтын Мбаппе бар. Килиан Мбаппе деген кәдімгі ауылдан шыққан қара домалақ бала. Өзіміз сияқты қара домалақ деп айтайыншы енді. Сол жігіт бала күнінде бүкіл бөлмесін бағанағындай. Әлемнің ең қазіргі үздік футболшысы, ең бір бай футболшысы Криштиану Роналдоның бүкіл суреттерін қойып саған. Бөлмесіне, бүкіл постерларын жабыстырып қойған. Иә, бүкіл постерларын, суреттерін қойған. Ұйықтаса да ананы көреді, тұрса да ананы көреді. Ойының бәрі сол. Сонымен қазір енді сол деңгейлес футболшы болды. Жетті, кездесті, екеуі тіпті ойнады, көрді, тіпті қазір араласатын да шығар. Енді өз батасын берген шығар ана ойында Криштиану ағасы ретінде. Міне, ол өзінің арманы болды, ол арманына қол жеткізді. Табынудың қажеті жоқ. Мына қазір көріп отырған үлкен-үлкен апалар, ағалар, тіпті кейбір адамдар айтуым шығар, мыналар не деп отыр қазір мына бағдарламада? Қандай суретті айтып отыр? Армандар картасы? А? Қанша теңге тұрады? Кезінде оны мен 300-400 сурет қой әртүрлі. Адам өзіне қалаған суретін алып жабыстыратын. Бір қымбат емес, бір 6-7 мың теңгеге тұратын. Қазір мен оны мен айналыспаймын, тек өзім ғана қалаған суретімді жабыстырамын. Басқа тағы да қандай тактикалары, тәсілдері бар? Жазу. Коробканың сыртында саяхатқа дейді, мысалы 1 миллион теңге. Күнде машинаға дейді, 2 мың теңге салады. Күнделікті өзінің сумасы бар, соны салып отырады. Салып отырып, бір күн 5 мың салады, бір күн 10 мың салады, бір күн 300 теңге салады, бір күн 200 теңге салады. Сонда жаңа жылдың аяғында саяхатқа баратын ақша жиналады. Ол енді былай айтқан кезде ақшаны жинау, үнемді пайдалану. Болды, арман ғой, саяхатқа бару үшін өз арманын жолындағы әрекетін жасау. Өте орынды. Әсем, жазу деп қалдыңыз. Иә, мен жазамын мысалға. Мысалы былтыр жазғандарымды мен биыл ашып қарасам орындалыпты. Келесі саяхатта да иә, ана жерде датасымен барлығын жазасың. Прям өзің таңғаласың. Жазу керек екен. Маған мықты бір психолог айтқан болатын, Нұрбегүл, жаз, күніне бір ай жаз, 60 күн жаз, 90 күн жаз. Сен сол мақсатқа, арманыңа сенбейінше жаза бер. Сенің тұла бойың, мына миың, деген толықтай соны қабылдаған кезде ғана сен соны әрекетке көшесің, әрекетің сен соған нәтижеге әкеледі. Сондықтан жазу тәсілі де өте қатты көмектесетін секілді. Жақсы, жақсы. Мен бір қызға айтайын деп едім. Осы жаңағы жазу туралы айтып жатырық қой. Мен де осыған дейін сенбейтінмін сол нәрсеге. Сосын былтырлары... Сіз де сеніп кеттіңіз ба енді? Жазатын болдым мен бүгіннен. Жазатын болдыңыз ба не? Жаздым, иә. Былтырлары осы жазып көрейінші дедім да. Жаңа жылдың алдында
сол жаңағы армандарымды тізіп жаңағы не бойынша денсаулық, отбасы, саяхат деген сияқты бөліп қойдым да. Енді саяхат деген бөліміне жаңағы шетелге шығу, хотя бы Өзбекстанға бару деп жазып қойған. Кем дегенде, Өзбекстан. Yeah, хотя бы Өзбекстанға бару деп жазып қойған екен. Сосын кейін жылдың соңында ашып жаңағы қараймын ғой, 95% орындалған жаңағының. Өзім таң қалдым, бірақ бірінші рет жазып тұрмын енді. Қалай бұл деп таң қалдым. Сосын жаңағы жеріне күлкім келеді сонда. Сол жылы Өзбекстанға барғанбыз, басқа елге шықпағанбыз да, Өзбекстанға барғанбыз. Хотя сон неге миымда сондай шектеу болды деп өзім күлкім келеді. Еуропа аралау немесе Мальдивға бару деген сияқты нәрсе жазбаппын, хотя бы Өзбекстанға бару деп қойыппын. Жақсы, жақсы. Өте, өте қызықты дерек, е? Өте қызықты. Жоқ, Құдай ау, жазсайш тегін ғой. Иә, ойланып отырмын енді. Негізі жазам ба деп отырмын, негіз жоқ. Андай жағынан кім жазып қоюға болады екен, армандарыңды жазып қоюға, бүйтіп түртіп қоюға болады екен. Мынандай бір оқиға болды. Мен студентпін. И жаңағы біз оқитын Шабыт академиясының қасында менің группаласыммен мамасы тұрады жалғыз. Ол кезде 2018-17 жылы жаңағы сенатор деген үй ең күшті үй көрінетін көзім. Жаңағы жігіт мені үйіне шақырады мамасы. Постоянно әбетке шақырады, мамасы өзі Тараз қонды екен, бауырмал болып тұрады, бізге жайын ашып тұрады. Жаңа шақырады, әбетке шақырған сайын мен жаңа кісінің үйіне кірген сайын армандайтын ғой. Е алла, хотя бы осындай бір үйім болса екен депші. Хотя бы осындай үйім болса екен. Каждый үйіне әбетке барған сайын армандайтын. Именно 2 жылдан кейін, жаңа оқымды бітіріп, жұмысымды жасап, не істеп жесеп жүрген 2 жылдан кейін тура сол үйден, сол кісілер тұратын блоктан, олар 8-ші этажда тұрса, 3-ші этаждан үй аламын ғой. Кейін есіме аламын ғой, сонша мен армандадым ғой сол кезде депші. Бұл бір жағынан тілек сияқты болып қалады, дұға сияқты. Сіздің ниетіңіз қабыл болды да? Сіздің арманыңыз. Ол визуализация жасап жүрді ғой барып. Картинка емес, ол тірек. Ал біз айтасыз ба, жақсы сөз. Сенің көзбен көрді, картинкадан емесе өмірде көрді ғой бұл. Өмірде көрді. Жансерік айтады, қазақта жақсы сөз жарым ырыс деп. Ей, ең болмағанда сен жақсы сөйлеш. Негатив айтпай ақ қойшы, жаман сөйлемей ақ қойшы. Қайтесің, жаман сөйлеп жатқан адамдарды. Жақсы сөйлей алмасаң үндемей ақ қойшы. Жақсы сөйлей алмасаң үндеме. Құралай. Иә. Нейрографика. Нейрографика. Нейрографистсіз. Ол кім бұл? Нейрографика негізі оның авторы Павел Пискарев. Ага. Россияның ғалымы. 2014 қателеспесем. Ол арт-терапияның жаңа түрі, сурет салу, нейронды сала отырып адам арманына жете алады. Арманға сол кезде сурет салуында қатысы бар ма бағанағындай? Иә. Мысалы мына кісілер айтып жатыр ғой, жазу. Жазу не ол? Жазу, мысалы қазір мына сахнада отырған бүкіл адамдардың бір қағазға бір сөзді жазып шығайықшы, астана деп. Сіз өзіңіздің астана деп жазғаныңызды тауып аласыз ләзді. Себебі сіздің өзіңіздің почерк дейді, өзіңнің адамның почеркі бар. Бірақ жазу деген ол не? Ол А деген әріпті бәріміз жазсақ та оны әртүрлі жазамыз. Өзіміздің характерімізге байланысты жазамыз. Сіз мысалы мүмкін басып жазатын шығарсыз, ер адам болған кішкене былай қаттырақ жазатын шығар, әйел адам болса майыстырып жазады деген сияқты. Сурет тура солай. Суретті адам салғанда ол өзінің несін көрсетеді. Жазу да сол сурет болып тұр ғой негізі. Мысалы суретшілер айтады ғой, әйгілі суретшілер айтады, ол айтады, мен сурет салмаймын дейді, мен жаздым дейді суретті, потому что мен өзім жеке тұлғамын дейді. Бір суретші бір суретті 10 суретші салса 10 түрлі болады. Әр адам өзінің қолымен салады, ол менің почеркім деп айтады. Демек, тура солай міне жазу ол сурет. Құралай ханым, демек мен түсінгенім, кейбір адамдар тіпті жаза алмайтын, бәлкім жазуға құлшынысы жоқ, немесе бұл бағытты қаламайтын адамдар нейро графикаға баруға болады. Болады. Яғни өзінің арманын сурет арқылы. Сурет арқылы жеткізе алады. Мысалы нейрографиканың бір несі жақсы, бізде балаларды беруге болады ғой. Бала емес, бірінші үлкен адамдар негізі. Балалар олар былайдан өздері сала береді. Жай сурет сала береді. Нейрографика үлкен адамдарға арналған. Именно шектеуі көп адамдарға арналған. Бүгін алып келдіңіз ғой сіз студияға, иә? Иә, алып келдім. Аха. Не істеу керек? Сіз маған түсіндіріп айтыңыз, отыра беріңіз, отыра беріңіз. Мынау жерде бізде қымбатты телекөрермен, міне, нейрографист Құралай ханымның өзімен бірге алып келген осындай әдемі блокнот бар екен. Былай ұстайсың, одан кейін барып. Менде негізі проект бар ғой әйелдермен. Нейрографика салдыртып, осы секрет фильмді көрсетіп отырып, армандарына жеткіздіріп жатырмын ғой. Сізге келген адамның барлығының арманы орындалып кетті ма? Әртүрлі. Арман деген әртүрлі. Мен сондықтан бүгін Жұлдызды өзімен бірге ертіп алып келдім. Ол менің осы проектіме қатысқан. Негізі Жұлдызды бізді благотворительный
мақсатта таныстырды. Құралай, сен осылай мақтай берсен суретінді, арт-терапиянды, нейрографиканды. Міне, жұлдызға, пожалуйста, көмектесші деді. Ага. Мен айттым, жарайды деді. Екі жарым айдың ішінде ол менің проектіме да қатысты, арт-терапиядан да өтті, мамасы да өтті. И жеткен армандары бар. Өзі айтсын. Жұлдыз, қош келдің. Сәлеметсіз бе? Қалайсың, көңіл күйің қалай? Жақсы. Жақсы ма? Айтып бер бізге, сенің армандарың қалай болды? Қалай бастадың? Неден бастадың? Неден бастадым? Мен ең бірінші өзім денсаулығыма байланысты, өйткені ең басты арманым қазір ол аяқтан тік тұру. Жылама, сен тұрасың. Жылама, жылама, сен тұрасың. Сен батыр қызсың. Сен осы уақытқа дейін 2,5 айда сен талай армандарға қол жеткіздің. Жыламашы өтініш, е? Жылама, сен қол жеткізесің. Кешірім өтінем, өйткені кішкене құбылжып тұрып. Әлбетте, олай болады. Сол денсаулығыма байланысты, қазір кішкене улучшение бар. Жақсы жаққа қарай. Міне, бастамасы бар ғой ең бастысы. Иә. Бірақ біз Құралай екеуміз бір ай болды. Қазір менде не получилось, сосын Құралайдың өзінің жеке жұмыстары кішкене тоқтатып қойдық, и менде қайтадан наоборот ухудшение кетіп тұрды да. Проект бойынша мені благодарю Астанада Жанна деген өзінің кісі бар. Қалай айтсам болады, сол кісін благодаруды қалаушы. Сол кісін, сол благодару Астананың иесі. Сол кісі бізді таныстырды. Құралаймен. Иә, Құралаймен. Құралай 18-ші желтоқсан күні біз Құралай екеуміз таныстық. Өйткені благотворительный вечер болды маған арналған. Сол жерде таныстық. Сосын ол кісі маған өзінің арт-терапиясын ұсынды. Біз 3 рет арт-терапияны өттік. Менде уже улучшение басталды. Сол кезде как раз проект басталды. Сосын Құралай мен Жанна екеуі шешім қабылдады. Мені тоже проектке қосуды. Маған предлагать етті. Мен әрине қуандым сол үшін. Проектта максимально енді қадам жасадым. Өз армандарымды орындау үшін, қолымнан келгенше барлық нәрсеге тырысу үшін. Сурет салдыңыз? Иә, сурет салдық, нейрографика. Мен больницада жаттым ол кезде. Құралай кірді, ешкімді ол жаққа кіргізбейді, инфекционный больницада жаттым. Құралай келді, барлығын көрсетті. Мен сол жақта күнде отчетті бәрін жіберіп отырдым. Осылай біраз арманды орындадым десем болады. Кішкене денсаулығым жағынан жазылмайды деген нәрселер жазылды. Жақсарды, е? Керісінше. Диагноздар дұрысталды. Иә, қазір основной қазір менде онкологиямен связаны болды. А қалған жай нелердің бәрі уже орнына қалпына келді десем болады. Денсаулыққа байланысты армандардың біраз этапы орындалды кезең, е? Орындалды. Енді менде единственное то, что осталось, осы аяғыммен связаны. А Құралай айтады, сен оны әлі қабылдай алмай жүрсің, саған қабылдау керек, сосын бәрі орындалады деп. Мен оған сенемін, өйткені шынымды айтсам, басында мен мүлдем Құралайға сенген жоқпын. Бірақ өзім талпындым, чтобы болу үшін бірдеме. Сол үшін Құралайға басында айттым. Признаюсь, бірақ мынау біз істеп жатқан нәрседен бірдеңе болады деп айтпаймын. Бірақ мен сенім болған жоқ. Жоқ, мен сразу айттым, Құралай, ренжімеңізші, бірақ мен мыналардан бірдеңе болады деп айтпаймын. Бірақ мен шынайы сеніммен ол нәрсені істеймін. Өзімнің желаниеммен. Осылай істедім, Құралай айтты, жарайды, сен жасап көр, мен сені қинамаймын деді. Осылай жасап жүрдік, мен уже результаттарын көргенде өзімнің сенім пайда болды ол нәрсеге. Осы айда үй алуды армандап жаздым. Арт-терапияда Құралайға келдім, бәрін айттым, Құралай жаз деді. Что ты хочешь, напиши деп. Сосын, я жаздым. Сосын, тағы бір қызық айтайын. Осылай кредитқа одан алдын жүгіріп жүрген Құралайға дейін. Барлық жерде одобрение берген жоқ. Отказ, отказ, тек қана отказ келеді. Білмеймін, может, мен из-за того, чтобы менде инвалидность бар, сол үшін мүмкін банк қызметкерлерде жоғарыда көріп отыр ғой базадан бәрін. Иә. Сосын ешкімге одобрение берген жоқ, үйдегілерге тоже. Сосын мен соны сала бердім, күнде сала бердім, айналып келіп квартираға сала бердім. Енді алдым конце
Просто бардым. Пәтер алдың ба, жоқ әлде? Алдым. Пәтер алдың. Екі бөлмелі пәтерді алдым. Бәрекелді. Армандап қана жатпай, еңбектену керек, әрекеттену керек, білім алу керек, жұмыстану керек. Сосын бір нәрсе арманға адал болу керек. Сатпау керек. Дұрыс айтасыз. Яғни армандап қой, бола ма, болмай ма, күмәнмен қарауға болмайды. Жабысып алу керек. Ұстау алу керек. Соңына дейін жету керек. Сен менің арманымсың, сен менің ешқайда кетпейсің. Сол адалдық деген. Соңына дейін сол кезде ол өміріңнің жаңағыдай бір бөлшегіне айналады. Ал енді қадірменді спикерлер, қадірменді қонақтар, бүгін алтын уақыттарыңызды бөліп, міне жаңа адамның алаңына, жастарға дұрыс бағыт-бағдар бере білдік деген сенімдеміз. Өйткені енді арман бұл бір өмірдегі мақсат, бәлкім кім қалай түсінеді соған байланысты. Бірақ дегенмен де осы бағдарламаны көріп отқан көрермен жастар, мен де армандасам ғой деп ойланатын шығар енді, бәлкім кім біледі. Сол армандау жолында еңбек етеді, Нұрбегіл айтпақшы, жазады оны, адал болады, ниетін түзейді, Аллаға сыйынады, дұға етеді, соңында өзінің қалаған дүниесіне қол жеткізеді. Енді бағдарламаны түйіндеп, бір ауыз сөзбен түйіндейік. Жәке, сізден бастайық. Бір ауыз сөзбен, жас та кәрі де армандай біледі, армандау тегін, армандайық, сол арманымызға жете берейік. Әрқашанда жолымыз ашық болып, сол арман жолында айтқандай құр жатпай әрекет жасайық, әрекетке берекет. Шектеу тек қана біздің миымызда, армандау тегін. Бәрекелді. Тамаша. Индира. Болам десең бақытты, жібермей осқа бақытты. Жіберсең босқа уақытты, болмайсың сен бақытты демекші. Армандайық, әрекет етейік, бақытты болайық. Армансыз адам ормансыз бұлбұл дейді. Армандай білейік, арманымызға жете білейік. Барлық адамдардың армандары орындалсын. Аумин, барлық адамдардың арманы орындалсын. Дұрыс айтасыз. Армандаңыздар, салыңыздар, жазыңыздар, орындалады. Жақсы. Әсел ханым. Рұқсат ету, ең бастысы өзіңіздің арманыңыз орындалуыңызға рұқсат етіңіздер. Жауапкершілік болды. Рұқсат етіңіз және жауапкершілікті өзіңізге алыңыз, сол кезде ғана арманыңыз орындалады. Өте әдемі тактика, иә? Иә, әрине. Нұрбегіл? Мен бағанаға айтқандай, қазір ана болғаннан кейін барлық ата-анаға айтатыным, балаларыңызға армандауға шектеу қоймаңыздар. Арманыңа бағанаға айтқандай адал болу керек. Құр армандап жатпай, еңбектену керек, білім алу керек, іздену керек. Сол кезде ғана арманың мақсатың арналады, мақсатың жоспарға арналады, жоспарың сол нәтижеге жеткізеді. Әрине, армандаудан қорықпау керек, жаста кәріде армандай білу керек. Жақсы. Қымбатты телекөрермен, бір білетінім, арманның орындалуы өз қолыңызда. Арман айқын, мақсат нақты болса, алынбайтын асу жоқ. Алма піс, аузыма түс деп арманға арқа сүйіп, жүргендердің арманы түгілі іс алға баспайды. Осыны ұмытпаңыз, тек қана алға. Бағыт бізден, қадам сізден болсын. Ал бүгінгі бағдарлама әсем әнмен аяқталады. Әнді орындайтын Әсем Омарова, бір бәйтерек, бір шынар. Берем.